сәлеметсіздер ме, құрметті диссертациялық кеңеске қатысушы рецензенттер, диссертациялық кеңестің уақытша мүшелері. Бүгінгі диссертациялық кеңестің мәжілісін бізде кеңестің төрайымы Фирза Фатишина, бүгінгі докторант, қорғайтын докторант Қошанованың ғылыми кеңесшісі болғандықтан мәжілісті кеңестің төрайымының орынбасары, педагогика ғылымдарының докторы, профессор Қалкеева Қамареш Ләйханна жүргізеді. Құрметті әріптестер, сіздердің кеңеске қатысқандарыңызға ең бірінші рахмет айтамыз, қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің кеңесте үлгіндегідей мәселені қарастырамыз. 8-ді 0-11 педагогика және психология, 8-ді 0-18 әлеуметтік педагогика және өзін өзі тану мамандарын даярлау, 6-ді 0-1 0-3 0-0, 6-ді 0-1 103 педагогика және психология, 6-ді 0-1 20 0-0, 6-ді 0-1 18 23 әлеуметтік педагогика және өзін өзі тану мамандары бойынша кадрларды даярлау бағытындағы диссертациялық жұмыс өз жұмысын бастайды. Диссертациялық кеңес жұмысы аралас форматта өтеді, онлайн және офлайн. Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университеттің ғылыми кеңесінің 2021 жылдың 3 маусымындағы шешімінің негізінде ректордың бұйрығымен диссертациялық кеңестің тұрақты мүшелері құрамы бекітілген. Сондай-ақ диссертациялық кеңестің құрамына кеңес мүшелерінің 50% докторлық зерттеу тақырыбына байланысты докторантты қорғау кезеңіне уақытша мүше болып тағайындалғандықтан кеңестің тұрақты және уақытша мүшелерімен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Сейітқазы Перизат Байтешевна, педагогика ғылымдарының докторы, Лев Гумилев атындағы ЕНУ профессоры. Қалкеева Қамария Шырайханна, педагогика ғылымдарының докторы, Гумилев атындағы ЕНУ профессоры. Сламбекова Толқыл Сламқұловна, педагогика ғылымдарының кандидаты, Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университетінің профессоры, ғалым хатшы. Приступаева Елена Николаевна, педагогика ғылымдарының докторы, профессор, Мәскеу педагогикалық университеттік, мемлекеттік университеті, педагогика және психология институтының, педагогика және отбасылық білім психологиясы кафедрасының меңгерушісі, Ресей. Төлеубек Арымшаш Қамешина, педагогика ғылымдарының докторы, Лев Гумилев атындағы ЕНУ профессоры. Абибулаева Айжан Буданова, педагогика ғылымдарының докторы, профессор. Бұл тұрақты мүшелер болса, кеңестің уақытша мүшелері. Жигитова Бақыт Дастановна, психология ғылымдарының кандидаты, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогика университетінің жалпы және қолданбалы психология кафедрасының қауымдастырылған профессоры. Нұржалова Сажиля Абсадықовна, педагогика ғылымдарының кандидаты, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің бастаушы білім беру кафедрасының қауымдастырылған профессоры. Едигенова Алма Жүнісбековна, педагогика ғылымдарының кандидаты, Семей қаласының Шәкәрім атындағы университетінің педагогика кафедрасының меңгерушісі. Тұрдалиева Шолпан Тұрсынбаевна, психология ғылымдарының кандидаты, Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің әлеуметтік психология кафедрасының қауымдастырылған профессоры. Сақтағанов Балабек Кенштайұлы, философия PhD докторы, Қазақ ұлттық хореография академиясы өнертану және арт-менеджмент кафедрасының доценті. Баймолдина Лаура Оразбековна, философия PhD докторы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің жалпы және қолданбалы психология кафедрасының аға оқытушысы. Так, құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, құрметті мәжіліске қатысушылар, кеңеске қатысушы қажет 12 адам, қатысып отырған 12, 2 адам қатыспай отыр, бірақ дегенмен де бізде диссертацияны бастауға кворум бар. Диссертациялық кеңестің бастауға қандай ұсыныстарыңыз бар?
Да. Онда басталсын деген ұсыныс түсіп атыр, сондықтан да қарсы жоқ деп есептейміз. Ұсыныс бір ауыздан қабылданды. Құрметті диссертациялық кеңестің мүшелері, күн тәртібі, философия докторы PhD дәрежесін алу үшін дайындалған Қошанова Марас Төлегеновнаның 801-103 педагогика және психология білім беру бағдарламасы бойынша болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияда пайдаланудың ғылыми негіздері тақырыбындағы диссертацияның қорғауы. Күн тәртібіне дауыс берулеріңізді сұраймын. Так, экранда қарыс қалған жоқ, бір ауыздан қабылданды деп есептейміз. Диссертация Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университетінің педагогика кафедрасында орындалған. Құрметті кеңес мүшелері, диссертациялық кеңестерге қойылатын талаптарға сәйкес, диссертацияның үш тілдегі аннотациясы және диссертация университетінің сайтында ілінген. Ғылыми кеңесшілер Сейітқазы Перизат Байтешевна, педагог ғылымдарының докторы, профессор Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университеті. Казаренко Всеслав Иванович, педагог ғылымдарының докторы, профессор Ресей халықаралық достық университеті, Ресей Москва қаласы. Ресми рецензенттер Нағымжанова Қарақат Мұқашевна, мінекей бізде залда отыр, педагог ғылымдарының докторы, психология кафедрасының профессоры Лев Гумилев атындағы ұлттық университеті. Майлыбаева Гүлмира Сабыровна, философия докторы, PhD, оқыту және тәрбиелеу әдістемелері білім беру бағдарламасының дәріскері, Жансүгіров атындағы Жетісу университеті олда қатысып отыр, онлайн режиммен, сондықтан да екі ресми оппоненттер қатысып отыр. Сөз кезегі Қошанова Мараш Төлегеновнаның іс қағазы материалдарымен таныстыру үшін диссертациялық кеңестің ғалым хатшысы Сламбекова Толқын Сламқұлына беріледі. Қошанова Мараш Төлегеновнаның аттестациялық ісінде докторанттың өтінішімен мінездемесі тіркелген. Қошанова Мараш Төлегеновна 1970 жылы 15 шілдеде Солтүстік Қазақстан облысы Ғабит Мүсірепов ауданы Қарағаш ауылында дүниеге келген. 1987 жылы Абай атындағы Қазақ педагогикалық университетінің бастауыш оқыту педагогикасы мен методикасы мамандығына түсіп, 1992 жылы бастауыш кластар мұғалімі, бастауыш ұлт мектебі орыс тілі пәні мұғалімі біліктілігін алған. 1992 жылы Солтүстік Қазақстан облысы Ғабит Мүсірепов ауданы бастауыш ұлт мектебінде бастауыш класс мұғалімі, 1994 жылы Көкшетау аудандық білім беру орталығы бастауыш кластар әдіскері, 1995 жылы Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің педагогика және психология кафедрасының оқытушысы қызметін атқарған. 1997 жылы Абай атындағы Қазақ педагогикалық университетінің жалпы педагогика мамандығы бойынша аспирантурада білім алған. 2012 жылы Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің магистратурасына 6M010300 педагогика және психология мамандығы бойынша оқуға түсіп, 2014 жылы педагогика және психология магистрі академиялық дәрежесін алған. 2019 жылы Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің 801-103 педагогика және психология білім беру бағдарламасы бойынша докторантурада әлеуметтік педагогика және өсінестану кафедрасында 2022 жылы бітірген. Бүгінде педагогика кафедрасы болып аталады. Диссертацияның тақырыбы бойынша 24 ғылыми мақала, оның ішінде бір ұжымдық монография, екі оқу-әдістемелік құрал жарық көрген. Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитеті ұсынған ғылыми басылымдарда 5 мақала, Скопус халықаралық ақпараттық базасына кіретін шетелдік басылымда 2 мақала, Кьюберг және Кьюэко, халықаралық және республикалық деңгейдегі ғылыми тәжірибелік конференция материалдар жинақтарында 15 ғылыми мақала, республикалық конференциялар, ғылыми семинарлар мен шетелдік журналдарда 3 мақаласы жарық көрген. Қошанова Мараш Төлегеновнаның аттестациялық ісінде сондай-ақ докторанттың осы жоғарыда аталған білім беру ұйымдарында жаңағы магистрлік
және жоғарғы білімі туралы дипломдар тіркелген, көшірмелері тіркелген. Сондай болашақ педагог психологтардың креативілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдалануды ғылыми негіздер атты диссертация тақырыбы Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің ғылыми кеңесінің отырысында бекітілген бұйрықтың көшірмесі тіркелген. Мемлекеттік ұлттық ғылыми-техникалық сараптама орталығы диссертациялар қорымен сәйкес келмейтін куәландыратын анықтама, антиплагиат, Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің кітапханасына диссертациялық жұмысты және электрондық дискі тапсырған туралы анықтама, ғылыми кеңесшілердің пікірлері, педагогика ғылымдарының докторы профессор Перизат Байтешқызы және Ресей халықтар достық университетінің профессоры, педагогика ғылымдарының докторы Казаников Вячеслав Ильичтің пікірлері тіркелген. Сонымен қатар құжатта ресми рецензенттердің пікірлері, педагогика ғылымдарының докторы профессор Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің психология кафедрасының профессоры Нағымжанова Қарақат Мұқашевна мен философия докторы Жансүгіров атындағы Жетісу университетінің оқыту және тәрбиелеу әдістемелері білім беру бағдарламасының дәріскері Майлыбаева Гүлмира Сабыровналардың пікірлері тіркелген. Назарларыңызға рахмет. Так, құрметті кеңес мүшелері, толқын Сарымқұлына іс қағаз бойынша сұрақтарыңыз болса қоюға болады. Рахмет, онда тоқсан қолына отыра беріңіз. Сөз кезегі диссертацияның негізгі мазмұнын таныстыру үшін Қошанова Мараш Төлегеновна сізге беріледі. Мараш Төлегеновна, нені сақтайсыз регламентті? Рахмет. Құрметті кеңес құрайымы, диссертациялық кеңестің мүшелері, сіздердің назарларыңызға болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастырудың медиатехнологияларды пайдаланудың ғылыми негіздері деп аталатын диссертациялық жұмыстың мазмұнымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қазақстан жоғарғы оқу орындарының міндеті әлемдік стандарттар деңгейінде білім беру дегеннен ақ бүгінгі таңда адамзаттың іс әрекетінің барлық саласында ақпараттық құралдарды пайдалануға деген қызығушылық арта түсуде. Бұл ретте студенттің білім процесіне деген кәсіби әлеуметтік сұранысы болашақ маманның креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдалануға даярлау түсінігінің бірі ретінде қарастыруға болады. Яғни цифрлық Қазақстан бағдарламасында, цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасында қарастырғандай, яғни бұл ретте біз қарастырып отырған зерттеу жұмысы көп жақты күрделі мәселе. Оған алыс және жақын шетелдік отандық философ, педагог, психолог ғалымдар мән берген. Оның дәлелі ретінде ғалымдардың еңбектері мен зерттеулеріндегі болашақ маманның кәсіби қызметінде медиатехнологиялар арқылы креативтілікпен араласудың жеке алғандағы көптеген маңызды аспектілерінің қарастырулары және ғылыми негіздерін оқып үйренудің өзара байланыстылығының зерделенуі және қазіргі таңдағы маман тұлғасына тән креативтілік қасиеттерге тәрбиелеуде медиа білімнің орны мен атқаратын қызметіне айрықша мән бергендігін атап өтуге болады. Алайда креативтілік қабілеттерді медиа технологиялық құралдар арқылы қалыптастыру мәселелері әлі күнге дейін толық зерттелмеген. Үшінші слайдты көріп отырғандарыңыздай, зерттеу мәселесін талдау барысында болашақ педагог психологтардың креативтілік қабілеттерін қалыптастыру іс-әрекетінде туындаған бірнеше қарама-қайшылықтар анықталды. Студенттердің креативтілігін дамытудың психологиялық педагогикалық тұжырымдамаларының тұтас кешенін теориялық әзірлеу мен олардың тәжірибелік тұрғыдан жеткіліксіз жүзеге асырылуы арасындағы қарама-қайшылық және студенттердің тұлғалық қасиеттерін дамыту үшін оқу үдерісінде медиатехнологияларды қолданудың заманауи талаптары мен креативтіліктерін дамыту мақсатында оқу тәрбие үдерісінде оны пайдалануда жаңартылған ғылыми әдістемелік әзірлемелердің жеткіліксіздігі арасындағы қарама-қайшылық. Аталған қарама-қайшылықтар болашақ педагог психологтардың креативтіліктерін дамытуда медиа технологияларды тиімді пайдалану мүмкіндіктерін іздестіру мәселесі мен зерттеу мақсатынан тұрады. Төртінші слайдта көріп отырғандарыңыздай, зерттеу мақсаты болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдалануды ғылыми тұрғыдан негіздеу әдістемесін дайындап тәжірибесін тиімділігін дәлелдеу. Зерттеудің міндеттері
Бірінші, болашақ педагог психологтерді креативтілігін медиа технологиялар арқылы қалыптастырудың теориялық әдіснамалық негіздерін айқындау, креативтілік, креативтілік қалыптастыруда медиа технологияларды пайдалану ұғымдарының мәні мен мазмұнын нақтылау. Келесі, болашақ ғылыми аппаратқа тоқтамай жаңалықтарға өтсеңіз, алған нәтижелеріңізге, өйткені уақытты оздырып аласыз, қазір уақытыңыз болмай қалады. Ғылыми аппарат тұр ғой, көреміз неден. Листірмелі материалдар және сайттар ғылыми аппараттар толығымен берілгендіктен алынған нәтижелерге тоқталуға рұқсат етіңіздер. Бірінші қойылған міндет бойынша болашақ педагог психологтердің креативтілігін медиа технологиялар арқылы жаңа жоғарыда айтып кеткендей, демек бұл ретте бұл міндет бойынша болашақ педагог психологтердің креативтіліктерін медиа технологиялар арқылы қалыптастырудың теориялық әдіснамалық ғылыми-теориялық мәселелеріне байланысты алыс және шетелдік ғалымдар мен қазақстандық ғалымдардың зерттеу жұмыстарына талдау жасалды. Шетел ғалымдары Торренс, яғни Торренс бойынша креативтілік арналуы емес, тұлғалық мінез құлыққа және өнімді ойлау қабілеттілігіне жалпы интеллект шамасына негізделген ортақ қабілеттілік. Сонымен шетелдік ғалымдар Гильфорд, Терстоун, Медник, Дружинина, Холодная, қазақстандық ғалымдардан Омарова, Нұржанова, Қадырбекова, Дүйсенбаевты айтып кетуге болады. Яғни жоғарыда осы көріп отырғандарыңыздай анықтамадағы бұл анықтамалар біздің зерттеуіміз үшін өте маңызды. Себебі шығармашылық интеллект ұғымын алғаш енгізген американдық психолог Лоуэнфельдтің әртүрлі мәселелерді шешу үшін түрлі жеке-жеке бойылған интеллект қызметін пайымдайтын интеллектуалдылық креативтілік қабілеттерін қажеттігін басшылыққа алу тиімді. 10-шы слайдта көріп отырғандарыңыздай біз зерттеу тақырыбына байланысты қарастырған тұжырымдамалардың негізінде креативтілік ұғымының анықтамасына былайша сипатта береміз. Яғни абстракциялау, яғни қиыстыру, перспектива, қызығушылық, батылдық, парадокс, кешенділік, түйінділік. Бұл ретте бұл креативтілік тұлғалық бағдарлық сипатта медиа технологияларды пайдалану негізінде атқаратын ерекшеліктерін анықтадық. Яғни креативтілік даралық, тұлғалық, интеллектуалдығы, оның мазмұны, мақсаты, тұрақтылық факторлары қарастырыла отырып, біз жалпы креативтіліктердің негізінде жүзеге асырылатын іс-әрекет сапасы креативтілік деп тұжырымдадық. 12-ші слайдта көріп отырғандарыңыздай, екінші міндет бойынша болашақ педагог психологтердің креативтілігін қалыптастыру медиа технологияларын анықтадық. Медиа технологияларды дамыту кезеңдерін 12-ші слайдта көріп отырсаңыздар. Бұл даму қазіргі таңда 13-ші слайдта көріп отырғандарыңыздай, осылайша қазіргі таңда шетел ғалымдары Дұрманова, Мастерман, Захарова, сонымен қоса тағы басқа ғалымдарды атап кетуге болады. Және қазақстандық ғалымдар бойынша бізде Сейтқазы, Нағымжанова, Нұржанова, Саржанова, Ибрагимқызы, Бергенова, Ташеновтерді атап кетуге болады. Жоғарыда қарастырған ғалымдардың зерттеулерінен тақырыпқа жоғарғы зерттеу жұмысына сәйкестендіріп, креативтіліктің төрт негізгі өлшемдерін бөліп алдық. Бірінші, өзіндік ерекше жауаптарды байланыстыру қабілеті. Екінші, семантикалық икемділік пен объектінің негізгі қасиеттерін анықтап, оны пайдаланудың жаңа тәсілдерін ұсыну қабілеті. Келесі, қолдану үшін жаңа белгілер мен мүмкіндіктерге бейімдеу икемділігін ынталандыру қабілеті. Келесі, семантикалық икемділік тұрғысында бейтараптандырылмаған жағдайда әртүрлі идеяларды шығару қабілеті. 15-ші слайдта көріп отырғандарымыздай, осы өлшемдердің негізінде медиа технологияларға былайша жүйеледік. Яғни электрондық почта, онлайн семинарлар, веб-конференциялар, бейне сюжеттер, бейне фильмдер, стандартты графикалық бейнелер, анимациялар, электрондық оқу құралдары, презентациялар, интерактивтік технологиялар, электрондық форумдар және интернет сайттар. Бұл медиа технологиялар болашақ педагог психологтердің креативтіліктерін қалыптастыруға ықпал етті. Бұл ретте біз үшінші міндет бойынша болашақ педагог психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдаланудың құрылымдық мазмұндық моделін жасау арқылы тиімділігін анықтадық. Мақсат пен міндеттерді айқындау барысында мазмұнның әдіснамалық тұғырларын, яғни жүйелілік, тұлғалық іс-әрекеттік, мәдениеттанымдық, синергетикалық, инновациялық тұғырлардың тиімділігі оқыту құралдары, формалары, әдістері негізінде компоненттер арқылы, яғни мақсаттылық компоненті, мазмұндық, технологиялық, нәтижелік компоненттер арқылы педагог психологтердің деңгейлері анықталып, оң шешімін берді. Бұл ретте біз
қарастырып отырған мәселеге орай жоғарыда аталған компоненттер мен деңгейлер арқылы болашақ педагог психологтардың кемшіліктерін медиатехнологияларды қолдану арқылы қалыптастыру деңгейін бағалай аламыз. Жоғары оқу орындарындағы кешенді жұмыстар медиатехнологияларды қолдану арқылы тәртіптілігін қалыптастыруға жағдай жасайды. 17-ші слайдта көріп отырғандарыңыздай, бұл зерттеу жұмысының тиімділігі 4-ші міндет, яғни ұсынылған болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруда тәжірибелі эксперимент жүзінде тексеру, әдістемелік ұсыныстар беру арқылы жүзеге асырылды. Эксперименттік тәжірибе 3 кезеңнен жүзеге асырылды: анықтаушы, қалыптастырушы және эксперимент және сонымен қоса бақылау. Демек, зерттеу жұмыстың нәтижесін қайта тексеру эксперименті бойынша қарастырылды. Біз анықтаушы эксперименттің кезеңінде келесі әдістемелерді пайдаландық: сауалнама, авторлық, болашақ педагог психологтардың медиатехнологияларды креативті тануы, 2-ші Джонсонның креативтілік сауалнамасы, 3-ші Торрестің шығармашылық ойлау диагностикасы атты креативтілік тесті, 4-ші Туниктің тұлғалық креативтілікті диагностикалау әдістемесі. Қалыптастырушы кезең бойынша медиапедагогика пәні, 6В0101 білім беру бағдарламасы педагогика психология бойынша. Ал бақылау кезеңі сауалнама, авторлық, болашақ педагог психологтардың креативтіліктерді тануы, Джонсонның креативтілік сауалнамасы және Торренс пен Туниктің тұлғалық креативтілікті диагностикалық әдістемелері қайта тексерілді. Тәжірибелік эксперименттік жұмыстар 18-ші слайдта көріп отырғандарыңыздай Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің және Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің базасында жүргізілді. Зерттеу жұмыстарына педагогика және психология мамандығы бойынша 112 студент алынды, олардың ішінде 55 студент эксперименттік топқа, 27 студент бақылау тобына қатысты. Біз жаңағы зерттеу жұмысына байланысты компоненттер, мақсатты мотивациялық компонент бойынша бақылау тобының студенттері 27 студент, жоғары деңгейде 14, яғни 24, 56%, орташа жауап бойынша 26.31%, төмен деңгей бойынша 49.12%. Ал эксперимент тобы бойынша 13 білімгер 23.63%, орташа 17 білімгер 30.90%, төменгі деңгей 45.5%. Ал енді кейінгі компонентке тоқталатын болсақ, мақсаттық мотивациялық компонент бақылау тобы экспериментке дейін 42%, 10%, орташа 16 білімгер 28.07%, төменгі деңгей 17 білімгер 29.82%. Ал эксперименттік топ бойынша Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің 55 білімгері жоғары деңгейде 34.55%, орташа деңгей 25 студент 45.45%, төменгі деңгей 15 білімгер 20%. Келесі компонент бойынша, яғни мазмұндық компонент бойынша экспериментке дейін бақылау тобының студенттері жоғары деңгейде 14 студент 25%, орташа деңгейде 18 студент 32%, төменгі деңгейде 43%. Ал эксперименттік топтар мазмұндық компонентте 9 студент 16%, келесі орташа деңгейде 45%, төменгі деңгейде 21%. Келесі компонент бойынша экспериментке дейін, яғни мазмұндық компонент бойынша бақылау тобында 27 студент, яғни 19 студент жоғары, орташа 22 студент 39%, төменгі деңгей бойынша 16 студент 28%, ал эксперименттік топтың 55 студентінің 15 студенті 16%, 25 студенті 45%, 15 студенті 27%. Келесі компонентке тоқталып кетсек, технологиялық компонентте бақылау тобындағы студенттердің жаңағы 13 студенті жоғары деңгей бойынша 23%, орташа деңгей бойынша 20 студент 35%, төменгі деңгей бойынша 34 студент 42%. Ал эксперименттік топта 12 студент 22%, орташа деңгейде 20 студент 36%, төменгі деңгейде 20 студент 42%. Келесі технологиялық компонент бойынша біз эксперимент барысында жоғары деңгейде 24 студент 42%, орташа деңгейде 20 студент 35%, төменгі деңгейде 13 студент 23%. Ал енді эксперименттік топта жоғары
деңгей бойынша 16 студент 29%, орташа 45%, төмен 25%. Ал келесі компонент бойынша нәтижелі аналитикалық жоғары 26%, орташа 30%, төмен 44%, эксперименттік топ бойынша 26%, орташа 34%, төменгі деңгей 22 студент 40%. Келесі ең соңғы нәтижелі аналитикалық компонент бойынша бақылау тобында 20 студент 35%, орташа 39, төмен 26, эксперименттік топта 18 студент 33%, орташа 40%, төмен 27%. Яғни 19-шы слайдта көріп отырғандарыңыздай, студенттің тіл критерияларының әдістемесі бойынша эксперименттік топтағы медиатехнология бойынша білім, іскерлік дағдыларын қалыптастыруға әсер ететін креативтілік факторларының көрсеткіштерін қарастырып, салыстырамыз. Барлық алынған нәтижелердің белгілері бойынша, яғни эмпирикалық болуы кесте бойынша тіл критериалды сыни маңыздылығының мағынасы студенттің тіл критерияның 56 еркіндік дәрежесінен төмен, ал сенімгерлік ықтималдылық 0.96-ны көрсетті. Бұл ретте эмпирикалық кіші тік критериялық белгілерінің барлық көрсеткіштерге барлық факторлар бойынша нөлдік гипотеза қолданатындығын көрсетті. Ал бұл өз кезегінде эксперименттің әсерінің тиімсіз әрі статистикалық тұрғыда елеусіз болып саналатындығын білдіреді. Келесі 20-ші слайдта көріп отырғандарыңыздай, G-критерия әдістемесі бойынша зерттелетін креативтілік факторларының жалпы жылжуын қарастырды. Бұл креативтілік факторларының қай жағында өзгерістер болатындығын анықтауға мүмкіндік береді. Яғни, көрсеткіштердің жақсаруы, нашарлануы, немесе жалпы мазмұнындағы өзгерістер. Есептеу нәтижелері бойынша, G-эмпирикалық және G-критерия белгілері критерийлерінің сыни мәндерінің кестесі анықталды. G-критерия статистикалық маңыздылық кезінде яғни N бойынша жоғары 0.0-0.5 G-критерияның көрсеткіштің сыни мәндерін анықтадық. Алынған мәліметтер бойынша кәсіби қажеттілік және шығармашылық ізденіс факторлары бойынша G-эмпирикалық 1-ден, G-критерия 2-ден, сәйкесінше G-эмпирикалық кіші G-критериядан. Бұл екі фактордың нәтижесі бойынша екі жағдайда да креативтілік балама гипотеза қолданылды. Ал бұл дегеніміз жылжытудың әдеттегі бағытының басым болуын білдіретіндіктен бағдарламаның ықпалының тиімділігін байқаймыз. Келесі өзін өзі бақылау мен анықтау бойынша креативтілік факторында G-эмпирикалық 2-ден, G-критерия 0-ден, сәйкесінше G-эмпирикалық кіші G-критерия. Бұл нөлдік гипотеза H0 қолданатындығын білдіреді. Және әдеттегі жылжу бағытының басым болуы кездейсоқ екендігімен сәйкестендіріледі. Креативтіліктің тұлғалық қорғаныс факторы бойынша G-эмпирикалық тең 0-ге, G-критерия 0-ге тең, сәйкесінше G-эмпирикалық тең G-критерияға. Бұл баламалы гипотезаның қолданатындығын және осы жылжытудың кездейсоқ емес екендігін дәлелдейді. Келесі 21-ші слайдта көріп отырғандарыңыздай, математикалық әдіс ретінде параметрлік емес корреляция коэффициенттері R, Спирмен критерия қолданылды. Спирменнің корреляция коэффициентін зерттелетін құбылыстар арасындағы байланысты анықтау үшін қолданатын параметрлік емес корреляция әдісі. Бұл ретте өзін өзі бақылау және анықтау факторының медиатехнология туралы креативтілік деңгейі эксперименттік топта R эмпирикалық тең 0.264 жоғары, R критерия 0.261 және бақылау тобында R эмпирикалық тең 0.280 жоғары, R критерия тең 0.261. Ал эксперименттік топта шығармашылық ізденіс фактордың медиатехнология туралы креативтілік деңгейі арасында R эмпирикалық тең 0.275 жоғары, R критерия тең 0.261 оң және тікелей статистикалық байланыс анықталды. Бұл нәтижелер жоғарыда аталған факторлар педагог-психологтердің медиатехнологиялы туралы креативтілік деңгейі қалыптасуының ажырамас бөлігі болып табылатындығын білдіреді. Әлсіз тікелей, яғни оң байланыс факторы, кәсіби қажеттілік және медиатехнология туралы креативтілік деңгейі эксперименттік топта R эмпирикалық тең 0.123, кіші R критерия тең 0.261 және бақылау тобында R эмпирикалық тең 0.136, кіші R критерия тең 0.261. Сонымен қатар олардың арасында тұлғалық қорғаныс және
медиатехнологиялар туралы креативтілік деңгейі бақылау тобында эмпирикалық тең 0,189 кіші, эр-критерия тең 0,261, бір қалыпты деңгей 10 байланыс. Шығармашылық ізденіс пен медиатехнология туралы креативтілік деңгейі арасында қалыптасқан бақылау тобында эр-эмпирикалық тең 0,256 кіші, эр-критерия тең 0,261. Сонымен бірге тұлғалық қорғаныс және медиатехнология туралы креативтілік деңгей эксперименттік топта эр-эмпирикал тең 0,254 кіші, эр-критерия тең 0,261. Демек, қорыта келгенде, эр-эмпирикалық жоғары эр-критерия көрсеткіштерінің барлық корреляциялық байланыстары 10. Олар мына факторға жатады. Эксперименттік және бақылау тобы өзін-өзі бақылау және анықтау медиатехнологиялық туралы креативтілік деңгейі эксперименттік топта шығармашылық ізденіс пен медиатехнологиялық туралы креативтілік факторларының деңгейінің болашақ педагог-психологтердің оқу-тәрбие процесінде медиатехнология аймағында білім-білік дағдыларын жетілдіруде жеткілікті түрде қажетсінетіндігін дәлелдейді. Қорыта келгенде, біріншіден білім беру бағдарламасы 6-0-11-01 педагогика және психология медиапедагогика пәні бойынша студенттердің шығармашылық қабілеттерін, креативті ойлауы, ақпаратты тез әрі жылдам табу мен міндеттерді шеше білуі жағдайы мен түсінілетіндігін, сезілетіндігін анықтадық. Екіншіден, тәжірибелік эксперимент нәтижелері біздің болжамымыздың дұрыс құрылғандығын, зерттеу тақырыбымыздың мазмұнын дайындауда ескерілетін педагогикалық шарттар мен құрылған модельдің негізінде анықталған критерийлер, өлшемдер мен көрсеткіштер деңгейлерінің дұрыстығы, медиа білімдік сұрақтарды өткізудің әдістемесінің нәтижелілігін дәлелдеді. Осы ретте ұсыныс жасадық. Болашақ педагог-психологтердің креативтілігін медиатехнологияларды қолдана отырып қалыптастыруда алдын ала әрекеттік жоспар және мақсат қою. Келесі, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін медиатехнологиялар арқылы қалыптастыруда ғылыми орталықтардың жұмысын жандандыру. Келесі, соңғы, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін медиатехнологиялар арқылы қалыптастыруға арналған МОК платформасында оқулықтар, бағдарламалар дайындау, педагогикалық мамандықтар бар жоғарғы оқу орындарында педагог-психолог және информатикалық мамандықтар. Назарларыңызға көп рахмет. Жақсы. Енді диссертант өзінің қорытындыларын бәрін баяндап шықты. Кеңес мүшелері, сіздер сұрақ қоюға болады. Тек қана мына онлайн режимде отырған әріптестер, өздеріңіздің аттарыңызды айтсаңыздар, себебі бізге сіздердің жүздеріңіз онша көрінбей тұр. Сондықтан да сұрақ қоюды бастауға болады. Бірақ сіз жақсылап жазып алыңыз, түсінбейтін болсаңыз сұраңыз. Өйткені сізге жаңағыдай жеңіл болу үшін ал сұрақ, сосын келіп жауап бересіз. Сұрақ. Такажа Буданна, профессор Абибулаева. Рахмет, Араш Төлегенқызы. Менде бір ғана сұрақ, ғылыми болжам бойынша, да? Тек мына нәрсені түсіндіріп берсеңіз. Енді мен жартылай орысша сөйлейін, өйткені сізге де сабақ орысша берген. Бірінші болжамның бірінші бөлімінде сіз былай жазасыз. Егер медиатехнологиялар жүйеленсе. Да? Енді бұл жамның үшінші бөлімге. Өйткені тиімді медиатехнологиялар жүйеленеді деп жазасыз. Да? Орысша айтқанда, если будут определены основы систематизированы медиатехнологии, так как будут систематизированы эффективные медиатехнологии. Сонда бірінші бөлімде нені қандай медиатехнология и енді аяқ жағында қандай медиатехнология жүйелінді. Вот соны түсіндіріп берсеңіз. Жазып алыңыз. Түсінікті ма сұрағым? Иә. Аха. Все, рахмет. Келесі сұрақ. Онлайн қатысып отырған кеңес мүшелері кішкене белсенділік танытсаңыздар. Так, менде бір сұрақ болып тұр диссертантқа. Жаңағы сіздің негізгі докторлық диссертацияның негізгі жаңалығы сіздің арнайы курсыңыз болып тұр, иә, арнайы курсыңыз жаңағы қалыптастырушы эксперименттегі.
Болашақ педагог-психологтардың креативтілігін қалыптастыруға медиатехнологияны қолданудың негізгі пайдасы деген сіздің арнайы курсыңыз. Бұл курсыңызда сіз қандай жаңалық алдыңыз, не алдыңыз? Студент, болашақ педагог-психолог осыдан қандай құзыреттіліктерді үйрене алды? Оны болашақта қандай біз қолдан аламыз ба? Қандай сіз ұсыныш айтасыз? Практикалық применениесі бола ма сіздің бұл жаңалығыңыздың? Қалай болады? Бақыттастарына бір сұрақ па, бұл екі сұрақ па? Бұл енді бір сұрақ төңірегінде. Практически применение, второе получается практическое применение, это первое компетентность студента. Что конкретно вы получили по поводу... Жоқ, это просто сіз ана екі жарып атырма дегенім ғой. Так, жазып алдыңыз ба? Так, келесі. Келесі. Кім? Қайырлы таң, құрметті әріптестер, Шолпан Тұрсынбайқызы. Жалпы жұмыс өте ауқымды, диссертанттың жан-жақты жұмыс жасағаны байқалды, мен диссертациямен танысқан кезде де. Бірақ менде мынандай бір, енді білмеймін, бұны сұрақ деп қабылдайсыз ба, әлде бір ұсыныс деп қабылдайсыз ба. Жалпы жұмыстың барысында болашақ мамандар, болашақ педагог-психолог, студент, білімгер деген сөздермен жазылған жалпы, қолданғансыз. Бірақ енді осы орайда білімгер деген жағдай қаншалықты қазіргі таңда енді ғылыми бағытта қолданылады. Осыған шағын түсіндірме беріп өтсеңіз. Мүмкін ол сіздің жұмысыңызда бір жұмыс сөз сөйлем барысына ма, немесе қолданысқа сәйкес жазылған шығар деп ойлаймын, бірақ студент те, білімгер де екеуі де бір бағытта қолданылған. Или студентті қалдыру керек, или болашақ педагог, или болашақ маман. Осыған түсіндіріп өтсеңіз. Рахмет. Рахмет, Шолпан Тұрсынбайына. Так, тағы сұрақтарыңыз бар ма? Жазып алдың ба, Мараш? Аға, рахмет, давайте. Келесі. Қайырлы күн. Сұрақ қоюға бола ма? Жанна Василев Садыковна, Абай университеті. Менде бірнеше сұрақ туындап тұр. Еңбекпен толық танысып шықтым. Сіз өзіңіздің жұмысыңызда осы креативтілік ұғымымен қатар шығармашылық ұғымындасыз, қарастырасыз. Әрине, бұл екі ұғым зерттелген негізгі отандық ғалымдарда, шетелдік ғалымдарда, бірақ сіздің енді тақырыңыз тың болғандықтан осы екі ұғымды сіз жаңағы диссертациялық жұмысыңызда қатар қолданасыз. Енді менің сұрағым осы екі ұғымның ара жігін анықтап берсеңіз, өзіңіз осы шығармашылық пен креативтілік ұғымдарын яғни ажыраттыңыз ба, қалай яғни түсінесіз креативтілік дегеніміз не, шығармашылық дегеніміз не? Бұл бірінші сұрақ. Екінші сұрағым, сіз ғылыми жұмысыңызда, жұмысыңыздың екінші міндеті бойынша медиатехнологияларды жүйелеу дейсіз. Болашақ бастауыш, болашақ педагог-психологтардың креативтілігін дамытуда медиатехнологияларды қандай принциптерге негіздеп жүйеледіңіз? Осы екінші сұрақ. Сосын үшінші сұрағым, диссертациялық жұмыста медиатехнологияларды... Естіліп тұр ма менің дауысым? Сіздің жауысыңыз естіліп тұр. Да. Бір минут, Марас Төлегеніне. Үлгеріп атсыз ба? Үлгеретін болыңыз, өйткені сұраққа жауап беру үшін сіз толықты сұрақ жазуыңыз керек. Кешірім өтінемін. Үшінші сұрағыңыз ба? Диссертациялық жұмыста сіз медиатехнологияларды қолдана отырып, креативтілікті қалыптастыру бағдарламасын медиа-педагогика пәнінің негізінде құрастырылған деген. Енді осыған орай мынандай сұрақ туындайды. Медиа-педагогика пәні бұл білім беру бағдарламасына енгізілген пән бе, әлде сіздің авторлық бағдарламаңызға сәйкес жүргізілген таңдау бойынша жаңа пән бе? Осыған жауап берсеңіз. Рахмет, осы үш сұрақ. Рахмет, сізге рахмет. Сәжіла Бұқалсынары, сізге рахмет. Үлгердіңіз ғой да? Аха. Келесі сұрақ қойым деушілер? Сұрақ қойыңыздар? Аха. Қазір алты сұрақ қойылып тұр осы уақытқа шекейін. Аха. Сұрақ бар ма?
Так. Сұрақ жоқ. Онда сұрақ жоқ болатын болса. Так. Онда біздің өзіміздің ішімізде мүмкін сұрақ қойым деушілер бар шығар. Мен сұрақ қойсайын, мен сұрақ қойсам бола ма? Қойыңыз. Бақылап отыр едім, көп болды ма, аз болды ма деп сосын қояйын ба, қояйын ба деп. Енді менің... Азда болып қолама деп жатқанымыз ғой сұрақты кішкене. Жоқ, сұрып тұрмыз, соны... Ашылсын деп жатқанымыз, ал сұрақпен де шектеуге болушы еді кішкене ашылып, баланы диссертантты кішкене қаузайық деп жатқанымыз. Анализ жасап отырым ғой, менің өзім іштей. Жеткілікті болса қоймаспын деп. Менің аты жөнім Сақтаған Бала Өтеніштайұлы, Қазақ хореография академиясы. Менің Мараш Төлегеннаға сұрағым, жалпы енді өзіңіз осы жұмысты жасағаннан кейін сіз өзіңіз жақсы білесіз, жан-жақты қарастырдыңыз, әрбір енді мәселеге өзіңіздің тұжырымдамаңыз бар. Менің сұрағым енді осы медиа технологияларды пайдалану арқылы болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыру. Енді сіздің жалпы өзіңіздің жеке, енді көп жыл көп мәселені қарастырдыңыз, сондықтан да өзіңіздің бір жеке тұжырымдамаңыз болуы мүмкін. Енді өзіңіз қазір мен айтсам түсінерсіз. Енді осы мәселені сіз болашақта әрі қарай жалғастырам деп ойлайсыз ба? Жалғастырсаңыз қай бағытта жалғастырасыз? Жалғастырғанда қай бағытта зерттейсіз, әлде осымен тоқтайсыз ба? Осы менің сұрағым. Рахмет. Сұрағыңызға дайын үлгердіңіз ба? Так, тағы сұрақ қоямын деушілер бар ма? Тоқсан қолына. Мараш Төлегенова, сіз мына жерде модель ұсындыңыз, иә, болашақ педагог психологтардың. Креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдаланудың құрылымдық функционалдық моделін ұсындыңыз. Сол кезде басты қандай принциптерді негізге алдыңыз, басты қандай теориялық концепцияларды негізге алдыңыздар. Басты осы сізге негіз болған тұжырымдар, кімдердің, қандай ғалым зерттеушілердің тұжырымдарын атай аласыз және принциптерін ұстанған. Рахмет. Жазып алдыңыз ба? Так, тағы да сұрақ қоям деушілер бар ма? Онда сұрақты тоқтатайық. Қазіргі кезде мына жерде бізде біреулеке үшеу, төртеу, бесеу, сегіз сұрақ келіп түсті. Бұл енді аз да емес, көп те емес. Сондықтан да мына диссертацияның мазмұнын толық ашуға мүмкіншілік береді деген ойдамыз. Сондықтан Мараш Төлегеновна, сізге дайындыққа уақыт береміз, сондықтан да отырып дайындала беріңіз. Сұрақ болмаса. Так, сөз диссертанттың отандық ғылыми кеңесшісі профессор Сейітқазы Перизат Байтешинаға беріледі. Қайырлы күн. Құрметті диссертациялық кеңестің тұрақты және уақытша мүшелері, сіздерге мынау бүгінгі күні біздің кафедраның докторанты, менің жетекшілігіме диссертация орындаған Құшанова Мараш Төлегеннаның болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдалану ғылыми негіздері атты диссертациясын қорғауға мүмкіндіктерін жатқандарыңызға алғысымызды білдіреміз. Жалпы енді бұл жұмыс кафедраның ашылмалық семинарында, одан кейін кафедраның кеңейтілген мәжілісінде бұған дейін де үлкен талқылаудағы заң өтіп келген жұмыс. Сондықтан сіздердің барлықтарыңызға рецензенттерге, жалпы мынау онлайн қатысып отырған адамдарға, біздің уақытша мүшелерге, Италиядан да қатысып отырсың, болашақтан кеткен әріптесіміз осы креатив мәселесі бойынша психологияны еңбек жазған ғалымдардың бірі
Трансферсалды дағдылар бар, олардың саны өте көп. Қазір біздің Қазақстанда оның бір 10-12, әр кетсе 16 дағдысына мән беріп, зерттеулер жүргізіліп жатыр. Жалпы оқу әдістемелік жұмыстардың бәрі осы бағытта жүргізілуде. Осы жерде ең бір ерекше компетенция ол басты дағдылардың бірі креативтілік. Осы процессорлық дағдылардың ішінде және цифрлық сауаттылық деген бар. Цифрлық сауаттылықтың негізінде медиа технологияларды пайдалану мүмкіндігі жоғары. Демек осы екі үлкен ұғымды бірлесе отырып, жаңа өздеріңіздің разыларыңызға ұсынған жұмыс дүниеге келді. Енді оның қаншалықты мынау ғылымға өзінің үлесін қосады, мысалы жаңалығы бар деген бағаны мен бере алмаймын әрине. Ол бағаны сіздер қатысып отырған кеңестің мүшелері және біздің құрметті рецензенттеріміз береді деп ойлаймын. Жалпы біз рецензенттерді таңдау барысында осы Қазақстанда креативтілік мәселесіне, шығармашылық мәселесіне, инновациялық технологиялар мәселесіне зерттеу жүргізген осы мәселе бойынша көптеген бүгінгі күнде әлі де жұмыстарын жалғастырып жатқан белгілі ғалымдарды алуға тырыстық. Бірі Қазақстанға белгілі ғалым Нағжанова Тарқат Мұқашұлына, жаңағы Нұржанова Садыкова қазір уақытша мүше ретінде қатысып отыр, және Майлыбаева Гүлмира Сабырованы алуымызда да осындай бір негіз бар деп айта аламын. Мынау енді нақты өзімнің берген пікіріме қысқаша тоқталып кететін болсам, қоғамда болып жатқан әлеуметтік экономикалық ақпараттық өзгерістердің нәтижесінде медиа құралдардың маңызының артуы болашақ педагог-психолог мамандардың жоғары кәсіби дайындығын кетіруді талап етіп отыр. Жоғары білім беру жүйесінің реформалары, яғни біз Қазақстанда жоғары білім болсын, жалпы білім саласы болсын, көптеген реформаларға мүмкінге дейін ұшырады деп айтқан болмайтын шығар. Реформалар өте жиі болады. Оның өзгеруі қоғамды өзін өзі ұйымдастыратын, үздіксіз дамып отыратын жүйе ретінде цифрландыру мен цифрлық технологиялардың қоғам өміріндегі маңызының артуы, медиа технологияларды креативті тұрғыдан қолдау, психологиялық және педагогикалық біліммен қаруланған тұлғаның қажеттілігін алдыңғы қатарға қояды. Бұл өз кезегінде болашақ педагог-психологтардың креативтерін дамытуда медиа технологияларды тиімді пайдалану мүмкіндіктерін мазмұны мен әдістемесін дайындауын қажет көрсетеді. Бүгінгі алдарыңызға шығып қорғау жұмысына қорғау стандарттарына қоршаған Мараш Төлегенованы медиа технологиялар пайдалану болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологиялар пайдаланудың ғылыми негіздері атты диссертациясы күрделі әрі ауқымды тақырыптағы зерттеу жұмысы болып табылады. Қазақстанда осы бағыттағы жекелеген зерттеу жұмыстары болғанымен осы медиа технологияларды пайдалана отырып креативтілікті қалыптастыруға байланысты жұмыстар кездескен жоқ. Жекелеген бір мақалалар, оқу әдістемелік құралдар болғанымен арнайы зерттеу жұмысы жүргізілмеген көргендіктен біз осы тақырыпты алған едік. Аталған диссертациялық жұмыстың тақырыбы ғылым мен тәжірибенің бүгінгі күндегі даму сұраныстарына толық жауап бере алады деп айта аламын. Докторанттың психологиялық педагогикалық бағыттағы зерттеуінің
ғылыми негізгі зерттеу тақырыбына сәйкес өзара байланыстағы әдіс-тәсілдердің нақты қолданылуы, эксперименттің мақсатқа сәйкестігі, ғылыми нәтижелердің тұжырымдалуы ғылыми зерттеулердегі шынайылығы мен негізгілігін айқындауға мүмкіндік береді. Докторант Қошанова ғылыми зерттеу жұмысы барысында бірнеше ғылыми нәтижелерге қол жеткізді. Бұл жөнінде мен тоқталмай ақ қояйын. Онда біздің құрметті рецензенттеріміз бірақты қарастырған, оны өздері баяндап береді деп ойлаймын. Диссертациялық жұмыстың құрылымдық және мазмұндық жағынан бір тұтастығын сақтауға тырысты. Бұл жалпы диссертацияның алғаш кездегі құрылымын жасау барысында отандық қана емес, біздің шетелдік ғылыми кеңесшіміз де атсалысып, және осы құрылым дұрыс деген шешімді шығарғаннан кейін барып, докторант сол бағытта жұмыс жасады, сондықтан оның бір тұтастығы сақталды деп айта аламын. Зерттеу жұмысы бірізді, әрі жүйелі деңгейде орындалып деуге болады. Жұмыстың ішкі бірлігі мен логикалық байланысты сақтай отырып, кіріспеден өздеріңіз көріп отырған үш бөлімнен қорытындыдан және пайдаланған әдебиеттер мен қосымшалардан құралады. Зерттеу нәтижесінде алынған қорытындының ішкі бірлігі сақтала отырып, ғылыми теориялық әдістемелік ой тұжырымдар бір бірімен жүйелі бірізді байланысқан. Алынған нәтижелер қойылған болжамды растап, зерттеудің мақсаты мен міндеттерін шешуге негізделеді. Докторанттың зерттеліп отырған мәселеге сіңірген жеке еңбегіне келетін болсақ, алдымен болашақ түлектік ұлттардың перспективасын қалыптастыруда медиатехнологиялық пайдаланудың ғылыми теориялық негіздерін айқындау бойынша жинақталған теориялық еңбектерге талдау жасай алуы, креативтіліктің негізгі түсініктерін, теориялар мен тұжырымдарын талдай алуы, болашақ түлектік психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологиялық пайдаланудың мазмұндарын дайындаудың моделін дайындады және болашақ психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологиялық пайдаланудың мазмұнын меңгеру арнайы критерийлер мен деңгейлер негізінде бағалады. Жаңа өздеріңіз көрдіңіздер. Енді былай жеке өзінің мынау қосқан үлесіне тоқтап осы жерде ерекше айтып кеткен болсам, жаңа біздің кеңеске қатысып отырған мүшелер сұрақ қойып жатыр. Арнайы курсты ендіргендігі жөнінде, өзінің арнайы ендірген курсы да бар. Сонымен қатар, өздеріңіз білесіздер, 2016 жылы Қазақстанның педагогикалық жоғары оқу орындарының барлығына, және оның ішінде педагогика психология мамандықтары бойынша, сонымен қатар журналистика мамандықтарына, оның қазіргі кезде біз айтатындай образовательный программа. Білім бағдарламаларына медиа педагогикалық пәні элективті курс ретінде ену керек болатын. Сол хат бойынша, министрліктің хаты бойынша көптеген жоғары оқу орындарында, оның ішінде біздің Евразия ұлттық университетінде бұлттан ендірілген, бакалавриат деңгейінде жүргізіліп жатыр. Дәл сол сияқты Мараш Төлегенова өзінің экспериментін жасаған Көкшетау, Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінде де бұл пән бар. Және Мараш Төлегенованың бұл жердегі өзінің қосқан үлесі сол силабустағы үшінші модульге сұрақтар енгізу, соған байланысты жаңағы лекциялар курсын дайындау, семинарлық жұмыстарды, сұрақтарын дайындау деген сияқты мәселелер тұрғысынан алған кезде Мараш Төлегенованың бұл еңбегі деп айта аламыз. Зерттеу базасы жаңа айтып кеткендей Көкшетау университеті болды, себебі бұл докторант бізге мақсаттық грант оқығандықтан ондай мүмкіндік бар. Докторант өзі қай жақтан келді, сол жерде экспериментті жүргізуге болады. Демек соған байланысты Көкшетауда өткізу мүмкіндігі болды. Яғни сол зерттеу базасында өз ұсынған жаңағы модельді және әдістеменің тиімділігін тексеру бойынша тәжірибелік эксперименттік жұмыста жүргізді. Докторанттың психологиялық педагогикалық бағытта зерттеуінің ғылыми негізділігі, зерттеу тақырыбына сәйкес өзара байланыстағы әдіс тәсілдердің нақты қолданылуы, эксперименттің мақсатқа сәйкестігі, жұмыстағы ғылыми нәтижелердің тұжырымдалуы, ғылыми зерттеу жұмысының жоғары деңгейде орындалғандығын айқындай түседі. Және ғылыми болжамның дұрыстығына зерттеу нәтижелері кепіл бола алады деп айта аламын.
Мараш Төлегенованың бұл зерттеуі теориялық және практикалық жағынан докторлық диссертациялық талаптарына сай, маңызды мәліметтермен толыққан, ішкі бірлік сақталып, жоғары сапалық деңгейде орындалған ғылыми жұмыс болып табылады. Тақырыптың аса ауқымдылығы, жаңа өздеріңіз атап өткендей, және үш жылдық оқу мерзімінің аясында зерттеу жүргізудің күрделі болуына қарамастан, ізденуші диссертация мазмұнында қарастырылған әрбір бөлім мен тарауларды толық аша алды. Мараш Төлегенқызы диссертациялық зерттеуді орындауда жеке басына келетін болсам, зияткерлік, дербестік, шығармашылық, жауапкершілік, ізденімпаздық сияқты қасиеттермен ерекшеленеді. Жеке басындағы бір ерекше қасиеті өзінің тақырыбына сай келетіндей көп ізденгіш, шығармашылыққа көп берілетін докторанттардың біреуі. Біз өзіміз енді осы жерден тоқтау керек, ары қарай кетейік. Бұрын өзімізге де сөйтетін еді ғой, ары қарай зерттей берсең, бұл шегі болмайды. Мына жағын қарастырсам, мына аспектісін қарастырсам деп кете берсеңіз, сіздің Тамара ханымның кеңесшісі ғой, профессор Шаркүл Талбайұлына деп айтатын еді, өз докторын жазып жүрген кезде де мынау тоқта деп айту керек бір кезде. Сол сияқты бізді тоқта деп айтпасақ та енді осы жерден аяқтап жұмысының логикалық жаңағы аяғына келейік деген ұсыныстан кейін бар, бұл тоқта да айтпаған жағдайда ары қарай да жалғастыра беретін түрі бар еді. Осы қасиеттердің арқасында зерттеу аясында қойылған барлық мақсат міндеттерді орындай алды. Ізденуші зерттеу керектігі логикалық психологиялық әдетте талдау, салыстыру, индуктивті талдау әдістерін қолданды. Педагогикалық эксперимент, сауалнама, тестілеу, студенттердің оқу іс-әрекетінің нәтижесін сараптау әдістері арқылы модель мен әдістеменің тиімділігін дәлелдеуге мүмкіндік берді. Эксперимент нәтижелері жинақталған математикалық және сандық өңдеу арқылы алған нәтижелерді қорытындылады. Жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, қазіргі педагогикада, заманауи педагогикада сандық өлшемдер маңызды еді. Кезінде педагогикалық зерттеулерде біз бұндай эксперименттерге көп бара бермейтінбіз, ал қазіргі зерттеулерге осындай талап қойылады. Яғни математикалық есептеулер диссертациялық жұмыстағы алынған нәтижелерді дәлелдеуге мүмкіндік береді. Осы жағынан келген кезде ешқандай жаңағы алынған нәтижелер мән тудырмайды. Жалпы енді қорытып айтқанда, мынау жоғары оқу орындарына арналған педагогика психологтарының медиа технологиялық қабілеттілігін қалыптастырудың мазмұны мен медиа білім берудің әдістемесін дайындады деп айта аламыз, және ұсынылған модель мен әдістеменің тиімділігін эксперимент жүзінде дәлелдей алды. Осы айтылғандардың бәрін ескере отырып, ғылыми кеңесші ретінде Қошанова Мараш Төлегенованы философия докторы дәрежесіне ізденуге алуға әбден лайық деп есептеймін. Өздеріңіз көрдіңіздер, жұмыс бар, және қазенді берген жауаптарына байланысты, рецензенттердің берген бағасына байланысты бүгінгі қатысып отырған диссертациялық кеңестің тұрақты және уақытша мүшелері өздеріңіздің бағаларыңызды береді деп ойлаймын, және қолдайды деген сенім білдіремін. Назар ойып тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет, Гүлзат Бәкешевна. Шәріп Абайына жалғыз мені руководитель емес, Сарапат Мұқашеваның да. Сарапат Мұқашеваның да. Рахмет. Енді келесі шетелдік кеңесші пікірімен таныстыру үшін Казарин Кубсиялсыңғы Ивичтің сөз Толқын Сламқұлына беріледі. Зарубежного консультанта, доктора педагогических наук, профессора Казаренкова на докторскую диссертационную работу Кошановой Мараш Төлегенованной на тему научной основы использования медиатехнологий и формирования креативности будущих педагогов-психологов, представленным на соискание степени доктора философии по образовательной программе «Педагогика и психология». Диссертация Кошановой Мараш Төлегенованной на тему научной основы использования медиатехнологий, формирования креативности будущих педагогов-психологов посвящена актуальной проблеме формирования креативных способностей будущих специалистов в области педагогики и психологии в условиях профессиональной подготовки в УЗИ с применением современных средств медиаобразования.
Актуальность темы исследования обусловлена тем, что в современную эпоху, которая характеризуется развитием информационных технологий и глобальных компьютерных сетей, требует выхода на новый уровень подготовки квалифицированных специалистов. Обеспечить прогресс общества смогут только профессионально компетентные, конкурентоспособные, креативные личности, умеющие легко приспосабливаться к стремительно меняющимся условиям. Креативность выступает важным фактором развития личности, определяющим ее готовность изменяться и отказываться от стереотипов. Поэтому на современном этапе задача развития креативных способностей у студентов как будущих специалистов является одной из важнейших в системе образования. Переход множества областей жизни на онлайн предоставил толчок развитию медиакультуры, стремительно распространяющейся по всему миру в различных формах и оказывающей бесспорное воздействие на формирование креативных способностей личности. Увеличение потока информации, подлежащей изучению, влечет за собой значительный рост требований к студенту и серьезное увеличение нагрузки на его мышление. В современном вузе применение информационно-коммуникативных технологий на занятиях становится очень распространенным явлением. Правильное использование в учебном процессе компьютера, который является важным техническим средством обучения, позволяет осуществлять учебный процесс в новых условиях, когда преподаватель перестает быть единственным источником информации для обучающихся. В настоящий момент мультимедийные технологии являются одним из наиболее перспективных направлений информатизации образовательного процесса. Улучшение методологической поддержки дидактической базы, выявлена перспектива успешного применения современных медиатехнологий в образовании для активного развития креативного мышления, интеллектуального и творческого потенциала студента. В качестве исследовательской базы явился ВУЗ Кушетавский университет имени Валиханова. Результаты проведенного исследования имеют теоретическую и практическую значимость для современной науки и образовательной практики. Основные теоретические и методологические положения, на которые автор опирается в процессе своей исследовательской работы, фундаментальные психологические теории личности, научные основы креативности и личностного развития в образовании, теория формирования креативных и творческих способностей в образовательной деятельности, концепции личностно-ориентированного системного деятельностного подхода, основные положения психолого-педагогической науки о творческой самореализации личности, психолого-педагогические разработки инновационных компьютерных, новых информационно-коммуникативных технологий в образовании, научные положения о медиасреде и современных медиатехнологиях, научные идеи в области педагогики и психологии, профессиональной подготовки педагогов-психологов, научно-методические аспекты применения новых цифровых ресурсов в условиях медиаобразования. Таким образом, теоретико-методологическую основу исследования креативности посредством медиатехнологий составили научные теории, концепции, подходы и положения, изученные автором при анализе исследований зарубежных и отечественных исследований ученых. В процессе исследования получены научные результаты. Теоретико-методологический анализ состояния проблемы формирования креативности будущих педагогов, психологов посредством медиатехнологий, обобщенная на основе проведенного анализа характеристика понятия «креативность» как важные профессиональные личностные качества педагога-психолога и научные основы и методические разработки использования медиатехнологий в условиях профессионального образования для формирования креативности будущих педагогов-психологов и обобщенные результаты проведенного исследования. Значит, зарубежные научные консультации перечисляют научные результаты исследования. Далее он описывает, что личный вклад докторанта в исследуемую проблему отражен в обширном теоретико-методологическом анализе состояния исследуемой проблемы и авторской научной методической разработки использования медиатехнологий в образовательном процессе вуза при подготовке будущих педагогов-психологов. В диссертационной работе четко отражается самостоятельная научная позиция докторанта, которая подкреплена научными публикациями в сукоризненных, зарубежных и казахстанских научных изданиях. Диссертационная работа на тему «Научные основы использования медиатехнологий формирования креативности будущих педагогов-психологов» является самостоятельным научным исследованием, представляющим решение актуальной проблемы профессионального психолога педагогического образования.
что позволяет считать Кушанову Марашту легендой, достойной соискальной степени доктора философии по специальности педагогика и психология. Зарубежный научный консультант, доктор педагогических наук, профессор кафедры психологии и педагогики Российского университета дружбы народов Казаренко. Рахмет, Олкун Сламковна. Казаренко, Вячеслав Евгеньевич, когда рахмет, мы знаем, что он покрывер, бізді қолдап жатқанына. Енді сұрақтарға жауап беру үшін диссертант Кушанова Мараш Төлегеновна сізге беріледі. Мақты жауап беруге тұрсыңыз. Рахмет. Так, бірінші сұрақ Айжан Буданнаның. Сұрақ бойынша Айжан Буданнаның сұрақтарына жауап беретін болса, бұл жерде я Айжан Буданнаға, демек, болжам, яғни, егер креативтілікті қалыптастыруда медиа технологиялар пайдалану ғылыми негізде айқындалып, жүйеленсе, онда жүзеге асырудың әдістемесі деп жазылды. Өйткені болашақ педагог, психолог, даярлаудың сапасы артады. Креативтілігін қалыптастыру бойынша ғылыми негізделген тиімді медиа технологиялар жүйеленді. Осыған түсініктеме бердіңіз деп сұрақ қойдыңыз. Бұл ретте біз диссертация жазу барысында ең біріншіден бұл болжамға тоқталу үшін медиа технологияның жалпы медиа құрал деген мағынаны аударатындығына тоқталып кетпеуге болмайды. Сонда болжамның жауабы шығар. Яғни неге? Себебі медиа ол құрал тәсіл дәнекерші дейді. Ал бұл жерде себебі ақпарат алмасу қоғам өмірінің қажетті құрамдас бөлігі. Ал медиа технология адам қызметінің жанама буыны ретінде коммуникация тәсілдерінің бірі, адам белсенділігі шарты. Демек, әрбір жаңағы медиа технология іс-әрекет сферасына қарай, ол компьютер, бақ, және әлеуметтік коммуникация, ал келесі іс-әрекет сферасында, ол өнер сферасына байланысты. Қарастырылады. Ал біз зерттеу тақырыбымызға орай жоғарыда атап өткен іс-әрекет сфераларының тақырыбымызға сәйкестендіре отырып топтастырдық. Жаңа слайдта бар. Ол электрондық почта, онлайн семинарлар, веб-конференциялар, бейнесюжеттер, бейнефильмдер, стандартты графикалық бейнелер, анимациялар, электрондық оқу құралдары, презентациялар, интерактивті технологиялар, және электрондық форумдар мен интернет сайттар. Осы ретте біз жаңағы сіздің сұрағыңыз бойынша бұл жанның тиімділігін осылай жүйелеп іс-әрекет процесінде жүзеге асырдық. Сол тиімділігінің негізінде. Ал енді осы жерде бірден айтып кетуге болады, сіздің жаңағы бұл жанға байланысты сұрағыңызды қойып тұрсыз ғой, қалай жүйелеймін деп. Осы ретте рахмет. Сажилар дисатакыдың екінші сұрағына тоқталып кетуі қалай жүйеледіңіз депті. Демек жүйелегеніміз жаңағы жауап бергенде әртүрлі сфера деп айттық қой. Медиа технологияларды қолдану ол жаңағы мысалға компьютерлік сферада, ол өнер сферасында дедік, білім беру сферасында дедік те. Біз соны жаңағы интегрировать етіп отырып, осында жаңағы жоғарыда айтып кеткен медиа технология құралдарын сажилар дисатакыдына топтастырып алдық. Жаңа сұраққа байланысты айтатын жағдайда. Осы ретте және рұқсат берсеңіздер сажилар дисатакыдына сұрағына жауап нақтырақ, я көп сөйлеме. Жауап келгенде, мысалға біз белгілі, яғни я зерттеу жұмыстары өте қарастырылған, бірақ біз мысалға бұл жерде слайдта көрсетілгендей анықтамалардың негізінде креативтілікті даралық, тұлғалық, интеллектуал деп қарастыра отырып, олардың жаңағы факторларының осы креативтілікті арттыруда маңызы зор екендігіне тоқталды. Ол факторларды біз жаңа зерттеу жұмысында жүргізген сауалнамалардың негізінде, диагностиканың негізінде талдап алдық. Ол жаңағы кәсіби қажеттілік, өзін өзі бақылау, анықтау, шығармашылық іздеңіз, тұлғалық қорғаныс. Міне, осының негізінде біз өзіміз жеке анықтама тұжырымдамалық
тұжырымдама жасадық, яғни іс-әрекет процесіндегі белсенділік таныту арқылы ол жаңағы креативтіліктің белгісі деп айтуға болады. Сонымен қоса біз жаңа сіз келесі сұраққа тоқталып кетсек, Бағыт Дастанова, сіз білім беру бағдарламасында жаңағы қандай құзыреттіліктерді алдыңыз деп айтып жатырсыз. Иә, біз жаңағы осы зерттеу жұмысын жүргізу барысында Шолпан Уәлиханова Көкшетау университетінің 6-1-01-01 педагогика психология білім беру бағдарламасындағы оқу жоспарының негізінде ондағы әмбебап құзыреттіліктерге және кәсіби құзыреттіліктерге мән бере отырып, терең мән бере отырып, біз олардың ең біріншіден мысалы жаңа жоғарыда айтып кеткендей, қазіргі таңда әлеуметтік ортада цифрландыру негізінде тиімді медиа технологияларды қолдануда біз әрбір жаңағы білімгер дегенде қазір түсіндіріп айтып кеткенмін, ол өзі синоним сөйлемдер, иә, қолданылатын, яғни тиімділігі сонда ақпараттық құралдардың ол заманауи компьютерлік технологияға байланысты коммуникациямен байланыстыра отырып әдістерді қолдана отырып оның практикалық негізділігін біз мынау жұмыс барысында онлайн курстарын жүргізе отырып ақпараттандыру мамандықтарымен бірлесе отырып белгілі бір менің жаңағы біздің жаңағы зерттеу жұмысының негізінде интегралды пәндерге арналған оқу жоспары жасадық. Осы оқу жоспардың негізінде бұл жоспар болашақта жаңа ұсыныста айтылып кетті, педагог-психолог информатик мамандығының ашылуына себепкер болып, практиканың әрі қарай дамуына үлесін қосады деп мен үміттенемін. Ал енді келесі сұрақ бойынша, яғни сіз жаңа Балабек Кеніштайұлы, рахмет сізге. Рахмет, тұра тұрыңыз. Сіз кімнің сұрағына жауап? Біріншіден. Так, Сәржеда Садықовна, қанағаттандыңыз ба? Сұрақтарыңызға жауап алдыңыз ба? Рас, бәрін жауап бердім. Үшінші сұраққа жауап бердіңіз ба сіз? Сұраққа жауап алмады, үшінші сұрақты түсіндіріп кетті, бірақ жаңа Бекзат Байкешевна айтып кетті. Иә, себебі бұл ретте жаңа жоғарыда айтып кеткендей біз медиа педагогика пәні тұратырмызды қолдана отырып, сіз осыған байланысты креативтіліктен артыруға байланысты медиа педагогика пәні білім беру бағдарламасының мамандығына кіріктірілген элективті пән деп сұрақ қойдыңыз. Иә, бұл элективті пән осының негізінде білімгерлердің, яғни студенттердің өзінің жаңағы ұсыныстары бойынша біз осы жаңағы медиа педагогика пәніне модульді кіріктіріп, әрі қарай онлайн курстерді жалғастырып, олардың тиімділігін арттырдық. Манаш Төлегенді, сіз кімнің сұрағына жауап беріп жатырсыз қазір айтыңызшы? Сәжила Абдисадықовна. Вот, енді сіз тоқтай тұрыңыз енді. Так, сіз үшінші сұраққа да жауап берді, докторант, қанағаттандыңыз ба? Сіз асықпаңызшы, өйткені біз біліп отыруымыз керек қой, сіз қандай сұраққа жауап бердіңіз? Так, Айжан Бұдарына, Үлгенсәлімнен? Иә. Иә, мінекей. Сондықтан да мына берілген мына екі кісінің төрт сұрағына жауап алдық. Келесі. Келесі сұраққа тоқталатын болса, Шолпан Тұрсынбаевна, яғни болашақ педагог психологтар білімгерлері деп айттыңыз деп айтып жатсыздар. Немесе жаңағы диссертацияда иә білімгер студенттер деген сұрақтар бар. Яғни біз мынау жоғарыда айтып кеткендей 6-лы білім беру бағдарламасындағы, яғни бакалавриатқа арналған 6-1-01-01 педагогика психология бағдарламасында бұл жаңа құзыреттілікке байланысты студенттер деп қарастырылады. Дегенмен де мынау студенттердің оқу-тану процесіндегі білім біліктерін арттыруына байланысты осы функцияларды біріктіре отырып білімгерлер деп қарастырдық. Дегенмен де болашақта, рахмет, сұрағыңызға ескереміз, түсінікті болу үшін жақшаның ішіне көрсетіп кету керек екен. Анықтап. Жақсы. Қанағаттандыңыз ба сұрағыңызға? Жауабыңызға. Рахмет, иә, қанағаттандым.
Так, онда келесі сұраққа көшейік. Рахмет сізге сұрағыңызға. Бұл ретте келесі сұрақ бойынша бізде, яғни... Кімнің сұрағы? Келесі Толқын Сұлтанқұлының сұрағына. Жоғының алдында бар ғой сұрақта. Кім? Кімнің сұрағына жауап бермедіңіз ғой мына жерде? Бақтастан. Толық жауап берді, және үш түрлі компетенттілік, әмбебап, кәсіби, сақтағаны Балабек Кенжетайұлының сұрағына жауап беріңіз. Себебі мынау болашақ педагог психологтар ол әмбебап әлеуметтік ортада жаңа цифрлы Қазақстан бағдарламасында айтып кеткенде ол креативті тұлға болу керек, жалпы педагог психологтар, педагогикалық мамандықтарға байланысты. Демек бұл ретте медиатехнологияларды пайдалану арқылы болашақта қай бағытта зерттейсіз дедіңіз. Иә, рахмет. Біз педагог психологтарды жалпы құзыреттілік кәсіби әмбебапқа негіздегендіктен біз педагог психологтарды мынау математикалық статистиканы диагностикалау үшін, зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін осы қолдануға байланысты мынау информатика пәнімен байланыстыра отырып болашақта осы мынау әрбір жаңағы педагог психологтардың әлеуметтік сұраныстарды толығымен қамтамасыздандыру үшін әрбір ерекшеліктерге сәйкес жұмыстарды жүргіземіз деп болжап отырмыз. Ал болжауға байланысты ақиқат ол мынау онлайн курстардың жүргізілуі тиімділігін болашаққа өте үлкен зор баға береді деп ойлаймыз. Болды ма жауабыңыз? Балабек Кенжетайұлы, жауап алдыңыз ба? Жақсы, рахмет Мараш Төлегеновна. Иә, мен сұрағыма толықтай жауап алдым. Рахмет жауабыңызға. Так, онда Толқын Сұлтанқұлының сұрағы қалды. Иә, Толқын Сұлтанқұлына көп рахмет сізге. Жалпы мынау жоғарыда айтып кеткендей, мынау бакалавриат 6.0.1.0.1 бағдарламасындағы бағдарламалардың негізінде және модельді көрсеткенде біз санаулық, сапалық, бірізділік, жүйелік принциптерінің негізінде соған сүйене отырып шығармашылықтың қабілеттерінің әрі қарай тиімділік жаңағы факторларының жеке асырылуына сәйкес мынау креативтілік ұғымының шығармашылықпен байланысты тиімділігін арттыруда әртүрлі көзқарастардың ең біріншіден ол мысалға ол мынау қазіргі таңда мынау тақырыпқа байланысты біз мынау теориялық тұжырымдамалар деп айттыңыз ғой, ғалымдарды қалай мысалға сіз осы тақырыпқа байланысты қарастырдыңыз деп айтып жатырсыз. Иә, біз жоғарыда айтқандай қарастырған біздің ғалымдар Сетқаз Эфелдас Бәкешұлының және Нұржанова Сәжила Адысқадықанұлының, сонымен қоса біз мынау осы еңбекке байланысты қарастырылған ғалымдардың жоғарыда айтып кеткен шетел ғалымдардың өзіміздің жаңағы менің жетекшім шетел Казаренковтың теориялық ойларымен және Москвада болған іссапарда осы жаңағы теориялық негізде ол мынау ең біріншіден ол кісі маған өзі айтқан және мынау тапсырмаларға байланысты зерттеу жұмыстарындағы мынау бағдарламалау теорияларында ондағы жаңағы инструменталдық бағдарламаларға, ондағы компьютерлік модельдеу бағдарламаларына және тренажерлік бағдарламаларға берілген теориялық ойлардың негізінде біз сәйкестендіре отырып педагог психологтардың болашақта жаңағы жоғарыда айтып кеткендей санаулық, жүйелілік, бірізділік принциптерінің негізінде жүзеге асыруға байланысты модель құрастырып оның тиімділігін эксперимент барысында дәлелдедік. Жақсы, бәріне жауап бердіңіз ғой. Yeah. Құрметті әріптестер, енді сұраққа кішкене толықтып кетсінші, я болмайтын болса тағы да бір өздеріңіздің жаңа алып қосарларыңыз болатын болса әлі мүмкіншілік бар сіздерде, сондықтан да мына диссертант трибунада тұрған кезде сұрақтарыңызды қойыңыздар. Сұрақ болса, сұрақ болмаса жаңа қанағаттанбаған жерлеріңіз, яғни сіздерге өздеріңіздің тараптарыңыздан жаңағы алып қосарларыңыз болса, онда біз сіздерге рұқсат. Так,
Жақсы, онда не жоқ болатын болса, рахмет сізге, Мараш Төлегеніна, бәріне мен ойлаймын. Өзіңіздің жаңағы жазған жұмысыңыз бойынша толығымен қамтып кеттіңіз. Әрине, әркімде әртүрлі пікір болуы мүмкін, бірақ сіздің диссертант ретінде, осыны зерттеуші ретінде өзіңіздің пікіріңізді біз толық тыңдадық. Сондықтан да отыруға сізге рұқсат. Келесі сөзді біз ресми рецензент Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университетінің психология кафедрасының профессоры, педагогика ғылымдарының докторы Нағымжанова Қарақат Мұқашымдарға береміз. Диссертациялық кеңес төрайымы, диссертациялық кеңес мүшелері, диссертацияға сенім білдіріп, ресми рецензент ретінде тағайындалғандарыңызға алғысын білдіремін. Ең бастысы бұл тақырыптың бүгінгі күнде жаңағы перзат байтешін атап кеткендей жалпы креативтілікті мен 2003 жылдан бастап осы тақырыппен көптеген еңбектер жаздық. Перзат Байтешинаның өзінің ғылыми мектебінің мынау медиа технологиялар, медиа педагогика, медиа білімдер саласындағы бұл ғылымдағы бір үлкен сабақтастық, ізділіктілік және үздіксіздік принципінің бір көрсеткіші жетістігі деп санаймын бүгінгі диссертацияны. Сондықтан ресми рецензенттік пікірін оқуға рұқсат беріңіздер. Қошағыла Мараш Төлегенованың 8.01.103 педагогика және психология білім беру бағдарламасы бойынша философия доктора дәрежесін алу үшін ұсынылған болашақ педагогтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдаланудың ғылыми негізі тақырыбындағы диссертациясына ресми рецензенттік пікірі. Диссертация тақырыбының ғылымның даму бағыттарына немесе мемлекеттік бағдарламаларға сәйкес болуы. Қошарованың диссертациялық жұмысының тақырыбы ғылымның даму бағыттарына және мемлекеттік бағдарламалармен сәйкестігі диссертацияда көрініс тапқан цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы 2017 жыл Қазақстан Республикасындағы білім беруді және ғылымды дамытуды 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы, Қазақстан Республикасының педагог мәртебесі туралы заңы, Қазақстан 2050 стратегиясы сияқты мемлекеттік маңызды құжаттарды негізге алумен сипатталады. Мараш Төлегенованың диссертациялық жұмысы Қазақстан Республикасының үкіметі жанындағы жоғарғы ғылыми техникалық комиссия бекіткен ғылым дамуының білім және ғылым саласындағы зерттеулер бағытына сәйкес диссертациялық жұмыс 8.01.103 педагогика және психология бағыты бойынша ұсынылған. Екінші, ғылымға маңыздылығы. Жұмыс ғылымға елеулі үлес қосады. Өйткені Қошағылының зерттеу жұмысы бойынша ғылыми тәжірибелік нәтижелері педагогикалық ғылым саласының дамуына, оның ішінде педагог психологтардың медиа технологияларды пайдалану арқылы олардың құзыреттілігін дамытудың қажеттілігі мен оны теориялық негізде анықтай отырып, олардың креативтілігін қалыптастырудың мәнін ашып, теориялық тұрғыдан негіздеу және оны тәжірибе жүзінде іске асырудың мазмұны мен әдістемесі болашақ педагог психологтар дайындауға қосылған елеулі үлес болып табылады. Өзі жазу принципі жоғары. Мараш Төлегенованың зерттеу жұмысының өзі жазу деңгейі жоғары екендігін зерттеу мәселесіне қатысты ғылыми әдебиеттерді зерделеуінен негізгі ұғымға жасаған талдауынан ғылыми тұжырымдарды пайымдауынан ғалымдардың берген тұжырымдамаларына талдауына жүргізген тәжірибелік эксперимент жұмысын рәсімдеуінен және алынған практикалық нәтижелерді сипаттауынан байқауға болады. Төртінші, ішкі бірлік принципі. Диссертация өзектілігінің негіздемесі негізделген, өйткені диссертациялық жұмыс заманауи қоғам сұранысына және оның талаптарына сай болуымен педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдалану маңызды екендігін дәлелдеумен негізделеді. Мараш Төлегенованың диссертациялық мазмұны зерттеу жұмысының диссертация тақырыбы толық көлемде айқындайды. Зерттеу жұмысының материалдары зерттеу болжамын, жетекші идеясын көрсетеді. Атап айтқанда, болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдалану ғылыми негіздері атты бірінші талғаудың мазмұны диссертация тақырыбы толық көлемде айқындайды.
Екінші, болашақ психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа пайдаландыру педагогикалық негіздер атты екінші тарау қазіргі зерттеу міндеттерін шешуде болашақ педагог психологтардың креативтілігін медиа технологиялар арқылы қалыптастырудың педагогикалық шарттары анықталып, студенттердің медиа технология арқылы креативтілігін арттыру үрдісінің теориялық моделі құрылып, ғылыми тұрғыда негізделген. Болашақ педагог психологтарды креативтілігін дамытудың медиа технологиялар пайдалану бойынша тәжірибелік эксперименттік жұмыс нәтижелері атты үшінші тарауда педагог психологтарды кәсіби даярлығында медиа технологияларды пайдаланудың әдістемелік ерекшеліктері ашылып, педагогикалық эксперимент ұйымдастырудың медиа технология құралдарымен сипатталады және нәтижелері беріледі. Диссертанттың зерттеу жұмысының мақсаты мен міндеттері диссертация тақырыбына сәйкес келеді. 4-4. Қошанның диссертациясының барлық бөлімдері құрылымды логикалық түрде толық байланысқан. 4-5. Автор ұсынған жаңа шешімдер, яғни қағидаттар, әдістер сыни талдау арқылы дәлелденген негіз бар. Өйткені диссертант зерттеу барысында болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруға медиа технологияларды пайдаланудың теориялық әдіснамалық негіздерін, болашақ педагог психолог креативтілігін қалыптастырудың медиа технологиялар жүйесін, құрылымдық мазмұндық моделі мен тәжірибелік эксперимент нәтижелерін сандық сапалық тұрғыдан сыни талдау арқылы дәлелдеген. Ғылыми жаңашылдық принципі. Докторант зерттеу барысында өзі қол жеткізген ғылыми нәтижелер қағидаттары толығымен жаңа болып саналады. Докторанттың бірінші нәтижесінің жаңалығы болашақ психологтардың креативтілігінің медиа технологиялық қалыптастырудың ғылыми негіздері нақтыланған. Екінші нәтиже жаңа. Себебі болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыру медиа технологияларын жүйелеу жаңа. Себебі болашақ маманның біліктілігіне бағытталған оқуды белсендіру, пәнаралық байланыстар арқылы кәсіпке бағытталған міндеттерді жүзеге асыруға бағытталуы және медиа технологияларды тиімді пайдаланудың ерекшеліктері айқындалған. Үшінші нәтиже жаңа. Себебі болашақ педагог психологтар даярлауды құзыреттіліктің мазмұндық компоненттерін анықтауға үлесін қоса отырып, педагогикалық шарттар айқындалып, тұжырымдамалық құрылымдық моделі жасалған. Төртінші міндет жаңа. Себебі болашақ педагог психологтардың медиа технологияларды қолданудың қағидаттары мен нәтижелері дәлелденіп негізделген. 5-2 диссертацияның қорытындылары толығымен жаңа. Автордың диссертациялық жұмыстық қорытындылары ғылыми теориялық негізде дәлелденген. Техникалық, технологиялық, экономикалық немесе басқару шешімдері толығымен жаңа. Бұл докторанттың зерттеу жұмысындағы тұжырымдамаларының ғылыми нәтижелерінің жаңалығымен өзектілігімен расталады. Диссертациялық зерттеудің қорытындылары ауқымды ғылыми теориялық эксперименттік зерттеу тұрғысынан дәлме-дәл айқындалған, ғылыми ұғымдар зерттеу барысында қолданылған мен тұжырымдамалы дәйектелген, математикалық әдісінде параметрлік және корреляция коэффициенті, спирмен критерия студенттің т-критерий бойынша статистикалық маңызды расталған. Қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар 4 қағидат ұсынылған. Зерттеу барысында алынған теориялық, эмпирикалық нәтижелердің жоғары ғылыми таным ретінде алынуымен талданылған және қорытындыланған. Енгізілді растайтын негізгі қағидалары толығымен дәлелденді. Зерттеу жұмысы тривиалды емес, себебі қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар өзіндік түпнұсқалық бірегей жаңашылдық сипатта айқындалған. Қағидалар жаңа деп тұжырым жасауға негіз бар, себебі қарастырылған 4 міндет бойынша алынған жаңалықтар қорғауға ұсынылған қағидалар негізінде көрініс табуымен дәлелденеді. Диссертациялық жұмыстың қолданылу деңгейі кең деп танылады, себебі креативті қалыптастыруда медиа технологияларды қолданылып, әдістемелік жүйесі жасалып, болашақ педагог психологтарда креативті құралдармен қалыптастыру оқу әдістемелік құралдар арқылы дәлелденген және негізделген. Докторант болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастырудың психологиялық шарттарды анықтаудың мақсатын, болжамын, міндеттерін тиісті ғылыми нәтижелермен растаған. Теориялық қорытындылар, модельдер анықталған және олар жүзеге асырылған. Эксперимент
тік жұмыс. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университеті мен Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінің базасында 112 студентке Джонсонның креативтік сауалнамасы, Торренстің шығармашылық ойлау диагностикасы арқылы креативтілік тесті, Туниктің тұлғалық креативтілік диагностикалық әдістемесі пайдаланылып, компьютерлік технологиялық жүзеге асқан. Теориялық қорытындылар анықталған байланыстар алынған нәтижелермен анықталған. Диссертация маңызды мәліметтер Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің бекіткен нормативті құжаттары мен расталған. Доктор Қошанованың қолданылған 209 әдебиет көздері өзекті және дипломдық тақырыбына сәйкес. Диссертацияның теориялық маңызы бар, зерттеудің теориялық маңыздылығы бойынша қалыптастырудың ғылыми негіздері нақтыланған. Диссертациялық практикалық маңызы бар және оның нәтижелерін практикада қолдану мүмкіншілігі жеткілікті зерделенген. Зерттеу жұмысы аясында жасалған практикалық ұсыныстар толығымен жаңа, өйткені берілген ұсыныстар жаңашылықпен ерекшеленеді. Біріншіден, болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруға медиа технологияларды пайдаланудың оқу-танымдық процесіне пайдалануға мүмкіндігі бар. Екіншіден, медиа технологияларды қолдана отырып, креативтілікті қалыптастыру бағдарламасын білім беру жүйесінің кез келген буындарында толықтырып қолдануды ұсынуға болады. Үшіншіден, зерттеу жұмысының нәтижелері педагог-психолог мамандықтарының креативтілігін қалыптастыруда, медиа технологияларды пайдалануға байланысты ізденістерде кез келген білім беру саласында, жоғарғы оқу орындарының жүйесінде, практикалық педагог және психология барысында тиімді қолдануға негіз бола алады. Академиялық жазу сапасы жоғары, терминдермен ұғымдар дұрыс қолданылған, тілі таза, ғылыми тұрғыда интерпретация жасау жоғары деңгейде және сауатты. Зерттеу тақырыбына байланысты ғылыми еңбектерге жан-жақты талдау жүргізілген, сілтемелер жүйелі қолданылған, бірізді сауаттылық академиялық жазу сапасының жоғары екендігі дәлелдей түседі. Сонымен шешім ретінде Мараш Тілегенова Қошанова 8-01-101 педагогика және психология білім беру бағдарламасы бойынша философия докторы дәрежесін алуға лайықты. Рахмет, отырыңыз. Рахмет, Қарақат Мұқашевна. Жақсы мазмұнды сапалы талдау жасап бердіңіз. Яғни бұл біздің диссертаттың жұмысына үлкен баға деп есептейміз. Енді келесі сөз ресми рецензент Жансүгіров атындағы Жетісу университетінің оқыту және тәрбиелеу әдіскері, білім беру бағдарламасының дәрістері, философия PhD докторы Майлыбаева Гүлмира Сабырымнаға береміз. Сөз сізге. Қайырлы күн. Диссертациялық кеңес төрайымы, қайырлы күн, құрметті әріптестер. 8D-01-101 педагогика және психология білім беру бағдарламасы бойынша философия докторы PhD дәрежесін алу үшін ұсынылған Қошанова Мараш Төлегенованың болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдаланудың ғылыми негіздері тақырыбындағы диссертациясына ресми рецензент Майлыбаева Гүлмира Сабырованың жазбаша пікірін назарларыңызға ұсынамыз. Бірінші бөлім бойынша Қазақстан Республикасы ғылымының даму бағытына және мемлекеттік бағдарламаларына Қошанова Мараш Төлегенованың болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдаланудың ғылыми негіздері тақырыбында дайындалған диссертациялық жұмысы сәйкестігін және өзектігін дәлелдейді. Аталған бағытта бәсекелестікке қабілетті мамандар дайындауды жүзеге асыру мақсатында Қазақстан Республикасының балон үдерісіне қосылуы жоғары оқу орындарына педагог-психологтерді даярлауға қойылатын талаптарды орындаудың маңызды шартының бірі болып, білімгерлердің креативтіліктерін жетілдіру мәселесі де қойылып отыр. Осы тұрғыдан алғанда, болашақ маман кез келген іс-әрекетке үнемі креативтілікпен келуді талап ететін және жағдайларға кез болады. Осы ретте болашақ мамандардың қалыптасу дәрежесі мен кәсіби әрекетіндегі дербес креативтілік қабілетін дәлелдеу үшін өзінің істеріне, мінез-құлықтарына кәсіби маңызды сапаларын үйлестіру мен реттеу, өзін өзі дамыту мен өздігінен білім алу және олардың тиімділігін қамтамасыздандыру үшін тиімді шешімін шығара алады.
Диссертациядағы көтеріліп отырған мәселе диссертант тарапынан арнайы қаржыландырылған жоба ретінде алмаса да, бүгінгі таңда қоғамда өзекті мәселе болуына байланысты зерттеу жүргізгенін атап өту қажет. Диссертация Қазақстан Республикасының өкіметі жанындағы жоғары ғылыми техникалық комиссия бекіткен ғылым дамуының білім және ғылым саласындағы зерттеулер бағытына сәйкес келеді. Атап айтқанда, зерттеу жұмысы бойынша келесі берілген нормативті құжаттар аясына сәйкес орындалған. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің бұйрығы, Қазақстан Республикасы заңы педагог мәртебесі туралы 2019 жылдың 27 желтоқсанында қабылданған. Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрінің бұйрығы 22 жылдың 20 шілдесінде бекітілген. Цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы 2017-12 желтоқсанда қаулысы. Қазақстан Республикасында жоғары білімді және ғылымды дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы. Ғылымға маңыздылығы. Мараш Төлегеновна Қошанованың зерттеу жұмысы барысында алған ғылыми практикалық нәтижелері педагогика ғылымының одан әрі дамуына, соның ішінде болашақ маманның креативтіліктерін қалыптастыру, педагог-психологтердің креативтілігін, медиатехнологияларды қолдану арқылы мәселелерін шешудегі психологиялық, педагогикалық, әдістемелік саладағы теориялық білімдердің дамуына елеулі үлес қосады. Біріншіден, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін медиатехнологияларды пайдалану арқылы қалыптастырудың теориялық әдіснамалық негіздерін айқындауда креативтілік, креативті ойлау, педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыру ұстанымдары анықталған. Екіншіден, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастырудың педагогикалық шарттары бір тұтас бағыттың тұлғалық бағдарлық қырларын мазмұндалуымен, сонымен қатар креативтілік тұрғыда білім берудің психологиялық педагогикалық ерекшеліктерін меңгерілуімен қамтамасыздандырылған. Үшіншіден, медиатехнологияларды пайдалану арқылы креативтілікті қалыптастырудың құрылымдық, мазмұндық моделі мақсатты мотивациялық, мазмұндық технологиялық, нәтижелі аналитикалық компоненттердің өлшемдері мен көрсеткіштері іріктелген жоғары, орта, төмен деңгейлерді анықталған құрылымдардан тұрады. Төртіншіден, болашақ педагог-психологтерде медиатехнологияларды пайдалану арқылы креативтілігін қалыптастырудың әдістемелік жүйесі, болашақ педагог-психологтерді медиа білім құралдары мен креативтілікті қалыптастыру атты оқу әдістемелік құралы «Вопросы современной науки» атты ұжымдық монографияның теоретические основы формирования креативности в учебном деятельности студентов со средством медиатехнологии атты бірінші бөлімі педагог-психологтерге арналған креативті тапсырмалар кешенінен тұрады. Сонымен қатар, аталмыш зерттеудің нәтижесінде пайымдалған теориялық тұжырымдар, қорытындылар мен ұсыныстарды мамандардың өз тәжірибесінде әдістемелік тұрғыда қолдана алатыны анық және ғылыми маңыздылығы ашылған деуге болады. Өзі жазу принципі. Мараш Төлегеновнан диссертациялық жұмысы дербес, өзекті, толық аяқталған еңбек. Диссертанттың зерттеу жұмысын өзі жазу деңгейі жоғары. Автор теориялық тұжырымдарын қалыптастыруда, оларға қатысты оқу материалдарын, зерттеулерді жан-жақты зерделеп, дербестілікпен ойын түйіндеген. Зерттеу негізгі ұғымдарын өз түсініктерімен авторлық анықтамасы арқылы ғылыми көзқарасының пайда болуына мүмкіндік береді. Ішкі бірлік принципі. Диссертант зерттеу жұмысын жүргізу барысында ішкі бірлік принципін де сақтай білген. Диссертация өзектілігінің негіздемесі болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдаланудың кешенді тапсырмалары жүйесін беруі мен жаһандану заманының кадрларға сұранысы олардың креативтілігін медиатехнологиялар арқылы қалыптасуын қамтамасыздандыратын және сол мақсатқа жету жолында тірек болатын арнайы әдістемелік жүйенің болмауы, әдістемелік негіздердің толық зерттелмеуі, цифрлық дәуірде практикада сұраныс пен теориялық зерттеулер арасында қарама-қайшылықтарды туындататындығы анықтаған. Атап айтқанда, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдалану мәселесінің зерттелу деңгейінің жеткіліксіздігі. Келесі, цифрлық жағдайда болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыру мәселесін зерттеу қажеттілігі мен оның теориялық негіздерінің айқындалмауы. Келесі, цифрлық жағдайда
Болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдаланудың әдістемесінің жасалмауы. Қарама қайшылықтың туындаған пайымдаулары теориялық әдістемалық тұрғыдан зерттеудің ғылыми ізденістегі бағытын айқындап, өзектілігін негіздеген. 4.2. Диссертация мазмұны мен оның тақырыбын толығымен айқындауға мүмкіндік береді. Өйткені болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдаланудың ғылыми негіздері атты диссертация тақырыбын толық көлемде анықтайды. Атап айтқанда, зерттеу жұмысының болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдаланудың теориялық әдіснамалық негіздері тақырыбындағы бірінші тарауында психологиялық, педагогикалық ғылым және тәжірибеде зерттелетін мәселенің түсініктері айқындалып, медиа орта барысында педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастырудың ғылыми теориялық аспектілері зерделенген. Педагог-психологтердің кәсіби білімінде қазіргі заманғы медиатехнология қолдану қарастырылған. Келесі, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдаланудың педагогикалық негіздері атты екінші тарауда қазіргі зерттеу міндеттерін шешуде болашақ педагог-психологтердің креативтілігін медиатехнологиялар арқылы қалыптастырудың педагогикалық шарттары анықталып, студенттердің медиатехнологиялар арқылы креативтілігін арттыру үдерісінің теориялық моделі құрылып, ғылыми тұрғыда негізделген. Келесі, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдалану бойынша тәжірибелік эксперименттік жұмыс нәтижелері атты үшінші тарауда педагог-психологтердің кәсіби даярлығында медиатехнологияларды пайдаланудың әдістемелік ерекшеліктері ашылып, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыру бойынша педагогикалық эксперименттің ұйымдастырылуы медиатехнология құралдарымен сипатталып, нәтижелері берілген. 4.3. Зерттеу мақсаты мен міндеттері тақырыпқа сай, толықтай сәйкес деп айтуға болады. 4.4. Диссертацияның барлық бөлімдері мен құрылымы логикалық толық байланысқан деп тұжырым жасаймыз. Диссертация 3 бөлімнен, 9 бөлімшелерден тұрады. Олардың әрбір бөлімшелері бір-бірімен өзара толық байланысқан ғылыми түрде тұжырымдалып, ішкі бірліктері сақталған. 4.5. Автор ұсынған жаңа шешімдерде сыни талдау жоғары деңгейде көрініс тапқан. Оның айғағын төмендегі ретте көрсетуге болады. Докторант зерттеу барысында болашақ психологтердің креативтілігін қалыптастыру медиатехнологиялары пайдаланудың ғылыми негіздері мәселесі бойынша педагогика саласындағы теориялар мен ғылыми әдебиеттерді салыстырып бағаланған шешімінде сыни талдау жүргізілген. Бірінші бөлімнің параграф 1-1, 1-2, креативтілікті қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдалану, креативтілікті ойлау, ұғымдарын нақтылауда ғалымдардың берілген анықтамаларына ғылыми еңбектерде түсіндірмелерге талдау жасалып, өз анықтамаларын берумен және параграф 1-3 жүйелілік, тұлғалық, іс-әрекеттік, инновациялық кешенділік тұғырларының әдіснамалық негіздерін анықталуымен тұжырымдалады. Екінші бөлімнің параграф 2-1 бөлімшесінде құрылымдық мазмұндық модельдің әзірленуімен және оны жүзеге асыру шарттарының мазмұнын айқындаумен үшінші бөлімнің тәжірибелік эксперимент нәтижелерінің сандық, сапалық және сыни талдау арқылы дәлелдеп әдістемесін жасауымен негізделген. Ғылыми жаңашылдық принципі. Қошанова Мараш Төлегенованың диссертациялық жұмысы бойынша ғылыми нәтижелер мен қағидаттар толығымен жаңа. Оған диссертациядағы көтеріліп отырған ғылыми мәселенің бұған дейінгі ғылыми тұрғыда толық қарастырылмағандығы, аталған мәселенің бүгінгі таңдағы өзектілігі, ғылыми жаңашылдық принципі сақталғандығымен дәлелденеді. Атап айтқанда, диссертациялық жұмыста берілген ғылыми нәтижелер мен қағидалар жаңа, себебі диссертант өзінің зерттеуінде креативтілікті қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдаланудың маңыздылығын, ерекшеліктерін теориялық тұрғыда негіздеген. 5.2. Диссертацияның қорытындылары толығымен жаңа. Өйткені болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиатехнологияларды пайдаланудың әдістемелік жүйесін жасау педагог-психолог мамандықтары үшін кәсіби дайындығының сапасын арттыруға ықпал ететін өзекті қажетті әдістеме болып табылады. Себебі жаһандану заманының цифрлық дәуірінің талаптарына жауап береді. Ұсынылып отырған әдістемелік жүйе
болашақ педагог психологтердің креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды табысты пайдалану үшін қажетті білім білік дағдыларды қалыптастыру ақпараттық коммуникациялық технология мамандықтарымен интегралды оқытуға негізін қалауға мүмкіндігі бар болуы да толығымен жаңа болып табылады. Техникалық, технологиялық, экономикалық және басқару шешімдері толығымен жаңа. Негізгі қорытындылардың негізділігі, зерттеу қорытындыларының негізділігі теориялық әдіснамалық ұстанымдармен, философиялық, педагогикалық, психологиялық әдебиеттердің әртүрлілігімен, диссертация мазмұнының зерттеудің қойылған мақсаттары, міндеттеріне жарамдылығымен, зерттеудің теориялық, эмпирикалық әдістерін тиімді үйлесімділігімен, эксперименттің зерттеу нәтижелерін сапалы және сандық талдаудың үйлесімді дәлелдемелерімен негізделген медиа технологияларды пайдалану үдерісінде болашақ педагог психологтердің креативтілігін қалыптастыру бойынша әртүрлі әдістемелер, тәсілдер, құралдар кешенін пайдаланудың ғылыми әдістемелік негіздемесі тәжірибелік эксперимент материалдарымен дәйектелген. Қорғауға шығарылған негізгі қағидаттар. Докторант Мараш Төлегенна Қошанованың диссертациялық жұмысы бойынша ұсынылған 4 қағидатта толығымен дәлелденген. Өйткені ұсынылып отырған тұжырымдар алынған мақсат пен міндеттерден туындаған жұмыстың теориялық және тәжірибелік ұстанымдылығымен дәлелденеді. Дәйектілік принципі дерек көздермен ұсынылған ақпараттың дәйектілігі. Докторант Қошанова Мараш Төлегеннаның диссертациялық жұмысындағы әдіснамалық ақпарат дәйектілік ұстанымына және дерек көздермен ұсынылған ақпаратты дәйектілігіне негізделген және зерттеу мәселесінің теориялық әдіснамалық тұғырлары басшылыққа алынған. 8.2. Зерттеудің мақсатын, болжамын және міндеттерін шешу үшін теориялық және эмпирикалық әдістердің кешені диссертатпен анықталған. Автор теориялық, философиялық, педагогикалық, психологиялық әдістемелік зерттеулер мен ғылыми еңбектерге талдау, жинақтау, жүйелеу, салыстыру, контент талдау, педагогикалық модельдеу, құрылымдау, эмпирикалық әдістер мен деректерді өңдеу және Джонсонның креативтілік сауалнамасын, Туниктің тұлғалық креативтілікте диагностикалары әдістемесі, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптасуын тексеру және анықтауға арналған сауалнамалар және интерпретация әдістерін қолдана отырып, диссертация жұмысының нәтижелерін берген. 8.3. Теориялық қорытындылар, зерттеудің әдіснамалық тұғырлары, медиа технологияларды пайдалану үдерісінде, болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыру әдістемесі, тәжірибелік эксперимент жұмысының нәтижелері эксперименттік зерттеулермен дәлелденген және расталған. Ғылыми зерттеу тақырыбы бойынша 24 мақала, және Scopus базасының журналында 2 мақала, процентиль 95, индекс Хиршасы 1 авторлық құқығы алынған және барлық ғылыми еңбектерімен дәлелдей білген. 8.4. Диссертанттың зерттеуінде осы проблеманы зерттеуге мүмкіндік берген көптеген ғылыми дереккөздер пайдаланылған. Зерттеу жұмысындағы диссертант келтірген маңызды тұжырымдардың өзектілігі мен шынайылығы отандық және шетелдік ғылыми әдебиеттер мен эксперименттік жұмыстағы нәтижелерге сілтемелер беруімен расталған. Сонымен қатар зерттеу мәселесін әзірлеудегі және оларды кадрларды даярлауда, іске асырудағы әдіснамалық тәсілдерді айқындаудағы авторлық ұстанымның нақтылығын атап өтуге болады. 85 пайдаланған әдебиеттер тізімі әдеби шолуға жеткілікті. 209 библиографиялық сипаттамадан тұрады. 9.1. Практикалық құндылық принципі. Зерттеудің практикалық құндылық принципін сақтауда теориялық маңызы өте зор. Өйткені болашақ педагог-психологтардың креативтіліктерін қалыптастыруда теориялық әдіснамалық негіздеуде креативтілікті қалыптастыру, медиа технологияларды пайдалану ұғымдар мен болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыру түсінігі нақтыланып, әдіснамалық тұғырлары негізделген. Болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыру медиа технологияларына сипаттама берілген. Болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастырудың құрылымдық мазмұндық моделі дайындалып, мақсатты мотивациялық мазмұндық технологиялық нәтижелі аналитикалық компоненттердің өлшемдері, көрсеткіштері, деңгейлері анықталған. 9.2. Диссертанттың зерттеу жұмысының практикалық маңыздылығы зор. Өйткені Мараш Төлегенна диссертация тақырыбы бойынша тәжірибеге авторлық құнды еңбектерін ендіріп отыр.
Атап айтқанда, болашақ педагог-психологтерде медиафильм, медиабілім құралдарымен креативтілікті қалыптастыру атты оқу әдістемелік құралында авторлық бағдарламасының практикада қолдану мүмкіндігі жоғары және автор алынған нәтижелері педагог-психологтар мен педагогикалық мамандықтардың мұғалімдеріне пайдалануына мүмкіндік береді. 9-3. Зерттеу негізінде жасалған практикалық ұсыныстардың толығымен жаңа және диссертациялық зерттеуде қол жеткізген нәтижелердің негізінде берілген ғылыми әдістемелік ұсыныстары мен зерттеу материалдарын болашақ педагог-психологтердің креативтілігін қалыптастыру, білім беру ұйымдарында педагог кадрлардың біліктілігін жетілдіру және қайта даярлау жүйесінде қолдануға болады. Жазу және расымдау сапасы. Академиялық жазу сапасы жоғары. Диссертация мазмұны стилистика жағынан жатық, грамматикалық сауатты жазылған, академиялық жазу ерекшеліктеріне сай дербес аяқталған жұмыс. Бірізді логикалық бірлікте жүйелік құрылымы сақталған. Диссертант академиялық жазу ерекшеліктеріне сәйкес зерттеу жұмысын ғылыми стилді ұстанып орындаған. Шешім. Мараш Төлегеновна Қошановаға 8D-01-101 педагогика және психология білім беру бағдарламасы бойынша философия докторы PhD дәрежесі берілсін. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Так, Гүлмира Сабыровна, сізге де үлкен рахмет айтамыз. Кеңес, диссертациялық кеңестің атынан түбегейлі қарастырып, оң пікіріңізді беріп жатсыз. Бұл тек қана диссертация емес, біздің диссертациялық кеңесте қолдағанымызды есептейміз. Сондықтан да сізбен әрі қарай біз ғылыми тұрғыдан бірігіп жұмыс жасауды әрі қарай жалғастырамыз деген ойдамыз. Сізге көп рахмет. Так. Рахмет көп. Енді құрметті кеңес мүшелері, ендігі кезекте сөйлеймін деушілер болатын болса, микрофон сіздерде. Алып қосарларыңыз, айтатын пікірлеріңіз болса. Шағдай сәлеметсіздер мен құрметті әріптестер. Кім екен бұл? Рахмет, Алмаз Жүсбековна. Сөз. Мараш келген қызының диссертациялық жұмысымен осы қорғауға дейін толықтай таныстық. Қазірде мына әріптестеріміздің қойып отырған сұрақтары арқылы да біз диссертациялық жұмыстың мазмұнымен толықтай кеңінен танысуға толық мүмкіндікті алдық деп ойлаймын. Қазіргі қаралып отырған диссертациялық жұмыстың тақырыбы екі үлкен ауқымды мәселені қамтып отыр. Ол бүгінгі күні өте маңызды болып табылатын креативтілік мәселесі және медиа технологияны пайдалану мәселесі. Бұл енді қазіргі мына қарқынды дамып келе жатқан 21-ші ғасырда автоматтандырылған қоғамда, техникаландырылған қоғамда аса қажетті, аса маңызды құзыреттіліктердің бірі деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі біздің мына болашақ педагог психологтарда креативтілік құзыреттілігінің болуы, олардың жағы қазіргі осындай заманауи қоғамда кез келген жағдайда іс-әрекетке шығармашылық көрсете алуы, оған дайын болуы өте маңызды. Сондықтан осы жағынан алғанда диссертациялық жұмыс көптеген маңызды, практикалық маңызы бар жағы зерттеу нәтижелерін көрсетіп отыр деп ойлаймын. Және оны тағы да бір маңызды мәселе осы медиа психология, медиа сауаттылық, медиа білім беру тәрісі мен толықтырылуда осы мәселенің практикалық маңыздылығын ары қарай дәлелдей түсейік деп ойлаймын. Күн қатарында жұмыстың 49-шы бетінде берілген 1-3 бөліміндегі әдіснамалық тұғырлар деген бөлімінде берілген кестелер мен суреттерді демен болашақ педагог психологтар үшін практикалық маңызы бар қажетті материалдар деп ойлаймын. Оның да практикалық маңызы жоғары. Сондықтан мен өзім осы жұмысты толықтай танысып тыңдай отыра докторантқа және жетекшісіне тек қана сәттілік тілеймін. Сонымен қатар бұл жұмыстың дәл бүгінгі жағдайда өте маңызды қажет уақытында орындалып отырған жұмыс екендігін айтқым келеді. Рахмет сізге, Алмаз Жүсбековна, жас сөзге.
қатысып атқандарыңызға тағы да пікір білдірем деушілер болатын болса. Енді жалпы, бар ма? Я, мен айтып берейін. Өзіңізді, я, өзіңізді таныстырып, я, тағы кеніште айылдық. Сақтаған Балғабек Кеніштайұлы, Қазақ ұлттық хореография академиясы. Әрине, енді креативтілік болғаннан кейін өте өзіме де жақын ғой, бағана сұрақты да осы байланыстырып бүгін болашақта қандай бағытта қызмет жасайсыз деп біздің докторантымыз Мараш Төлегеннаға. Өйткені мен өзім осы Италияда да 500 ғалым бағдарламасы бойынша осы креативті арт менеджмент оқыту бағдарламасы бойынша ғылыми тағылымдамадан өтіп жатырмын. Және бұл мына тақырыптың креативтілік терминінің өзектілігі біздің президентіміз. Өзінің пікірін айтты. Және цифрлық мына жүйе, цифрлық педагогика жалпы қоғамды мемлекетті цифрландыру бойынша сол 23 жылы 1 қыркүйекте де айтты. Және осы биыл 24 жылы 15 наурыздағы ұлттық құрылтайда тағы да екі осы креативті индустрия мен цифрлық жүйені тағы да баса айтты. Сондықтан да бұл өзекті болып табылатын себебі президентіміздің өзінің негізгі бақылауында тұрған осы креативті термині болып отыр. Әрине, енді бұл жалпы мына өзектілігін айтып жатырмын. Диссертациялық жұмыс бойынша жұмыс өте жақсы жасалған. Біз енді мен өзім қараған кезде жұмыстың ішіндегі маған бір ұнаған нәрсе неге ұнады? Өйткені мынау көптеген осы бағыттарды, ерекшеліктермен қазір жеке-жеке бәріне тоқталмай-ақ қояйын, бірнеше бағыттан айтып кетейін. Мысалы үлкен жұмыс жасалғаннан кейін барып ол адамның бұндай топтастыруға деңгейі жетеді және қабілеті жетеді. Сондықтан да бұл жерде диссертацияда шығармашылық бағыттары бойынша топтастырылған кесте бар. Қарасаңыздар, жеке креативтілік белгілері бойынша үлкен топтастыру болғанда осы бағытты зерттеген ғалымдарды топтастырып жинақтап берілген кесте бар. Екінші кесте креативтіліктің ықпал ету бағыты бойынша кесте бар. Және болашақ педагог психологтарды кәсіби даярлау мен оларды креативтілігін дамыту жолдары бойынша да үлкен топтастырылған кесте бар. Бұл жерде бүкіл әлемдік ғалымдардың осы бағытта жұмыс жасаған. Және креативтілікті әдіснамалық тұғырлар бар. Осы сияқты енді және осы тұғырлардың негізінде үлкен бір болашақ педагог психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдалану құрылымдық мазмұндық модель жасалған. Енді осы жұмыстағы үлкен ауқымды зерттеулерді қарай отырып, шынымен де бұл біздің докторантымыздың үлкен жұмыстар жасалғанын және үлкен көп мәселені қарастырылғанын осы топтастыру кестелерінен ақ енді өзім байқадым. Сондықтан да әріптестерімізге осы докторантымыздың жұмысын қолдауға шақырамын. Рахмет тыңдағандарыңызға. Балғабек Кеніштайұлы, сізге үлкен рахмет. Мынау жарыс сөзге қатысып жатқаныңызда мен сіздің айтқаныңыздың бәріне келісемін, себебі бұл жұмыстың өзі бұрын ілгері де дайын болған, бәрі талапқа сай болған, бірақ та осы мынау біздің диссертанттың жауапкершілігінің молдығынан, сосын мына біздің председатель болып отырғаннан кейін перзат патриевичтің өзінің жауапкершілігі мол болғандықтан әбден пісіп түспейінше бұл жұмысты шығарған жоқ. Мен өзім Арашқа өзім сабақ берген, сондықтан да жауапкершілігі үлкен мол, жаңағындай кішкене тәжірибесі де мол, сондықтан да өзі де жаңағындай өзіне сыни көзбен қарай келе осы пісіп түспеген жұмысты әкелмейін деп енді бүгін сіздер нәтижесін көріп тұрсыздар. Сондықтан да бұл енді жаңағындай өте өзекті болғандықтан бұл жұмысқа жан жақты қарауға тура келіп тұр. Және де қаралды да, сондықтан да мен айтып ойлап жатырмын, жаңағы Мараштың барлық сұраққа еркін жауап беруінің өзі осы дайындығының жаңағы пісіп түскендігінен деп ойлаймын. Сіздерге көп рахмет. Так.
Тағы сұрақ бар ма? Жауап не бар ма? Рұқсат болса. Сұрайтуға бола ма тағы да? Рұқсат болса. Пожалуйста, кім бол? Кешіріңіз, Дулати университеті, Тұрдалиева Шолпан Тұрсынбайқызы. Кеңес сұраймын. Кеңес мүшелері қазір енді бір өте ауқымды, мағыналы, мәнді зерттеу жұмысының қорытындысын тыңдадық. Мен өзім осы диссертациямен танысу барысында жалпы Мараш Төлегенқызының жазу стилін, әрбір жеткізген жұмысының нәтижесінің дәйектілігін бақыладым, көрдім. Рахмет ғылыми кеңесшісіне де және диссертанттың осы тақырыпты алып біздің Қазақстанда ана тіліміздегі зерттеу жұмыстарының қатарын толықтырғанына өте қуаныштымын. Сонымен қатар бұл жұмыстың бір жан-жақты жасалғаны, авторлық куәліктің алынғаны, әдістемелік құрал, бағдарлама жасалынғаны, соның негізінен монография жарық көргені бұл жұмыстың нақты теориялық және тәжірибелік мәнділігінің маңыздылығының бар екенін байқадым. Жалпы Мараш Төлегенқызына сәттілік тілеймін. Осы бағыттағы жұмыстар көбейе берсін, болашақта да осы жұмысыңызды әрі қарай жалғастырып, тәжірибелік бағытта тереңдетеді деген пікір білдіремін және қолдаймын. Рахмет. Так, Шолпан Тұрсынбайқызы, сізге көп рахмет, жоғары бағаңызға. Так, келесі тағы сөйлеймін деушілер. Мен бір-екі ауыз айтып кетейін. Нұржанова Сүлеп Садыковна. Абай университеті. Осы жұмысты менде бастан аяқтан тақырыптардың бірі болатын креативті ойлау. Болашақ педагогтардың креативтерін медиа технологияларды қолдану арқылы қалыптастыру мәселесі жеткілікті деңгейде зерттелмеген. Өйткені жалпы бұл қазіргі кезде білім берудің цифрлық трансформациясы жағдайында ерекше тақырып болып табылады. Өйткені былай қарасаңыз қазіргі заман жастары өздерін медиасыз елестете алмайды ғой. Масс медиа тек ол қарым қатынас құралы ғана емес, ол жалпы қосымша білім алу, өзінің іс әрекетін жарнамалау, табыс табу, ақпарат алу көздері болып табылады. Осыған орай жалпы осы медиа технологияларды пайдалану негізінде осы тұлғаның әртүрлі ақпарат көздерінеза әлемдік ақпараттық кеңістікке бейімдеуге, одан кейін тағы да бір өзекті мәселе жастардың осы медиа мәдениетке, медиа тілін меңгеруге, медиа ақпаратты қалтай білуге көмектесу қажеттілігі болып саналғанда осы Мараш Төлегенқызының отырған зерттеу жұмысы ол теориялық және соның негізінде ғылыми теориялық тұжырымдамалар ұсынады. Практикалық маңыздығы бұл жерде болашақ мамандардың креативтігін қалыптастыруға оң ықпал ететін медиа технологиялардың құрылымы зерттелген. Яғни болашақ мамандардың бұл креативтігін қалыптастыруға әсер ететін медиа технологиялардың айқындалып, сараланып, кешенді талдау жұмыстарын жүргізуі осы еңбектің құндылығын көрсетеді. Одан кейін тағы да бір айтып өтетін жетістігі креативтілікті қалыптастыруға қажетті медиа технологияларды қолдана отырып креативтілікті қалыптастыру бағдарламасы жазылған және медиа педагогика таңдау пәніне арнайы модульдік тақырыптар жүйесі енгізілген, онлайн курс жоспарлар. Жалпы осы енді қорытындылай келе, осы зерттеу барысында қол жеткізілген теориялық және практикалық маңызды
одан кейін ғылыми жаңалықтар, айтылған жазған ұсыныстар отандық тәжірибеде кеңінен қолданыс табады деп айтуға болады. Өз тарапынан осы Қошанова Мараш Төлегеннаның ғылыми жұмысын толық аяқталған еңбек ретінде қолдаймын. Рахмет сіздің барлық пікірін білдіріп жатқан кеңес мүшелеріне алғысымыз шексіз. Сондықтан да сіздерге әрі қарай шығармашылық табыс тілейміз. Енді құрметті кеңес мүшелері, диссертациялық кеңестің жаңа ережесіне сәйкес дауыс беруге екі ресми рецензент та қатысады. Сондықтан да бүгін дауыс берушілер саны 12 кісі дауыс беруі қажет. Енді осы қазір... кеңесе қатысушы 12, кеңес жаңағы жетекші дауыс бермейтін болғандықтан 11 адамның дауысы бізге берілу керек. Сондықтан да енді жасырын дауысқа көшеміз. Қалғандарыңыз ия, босатсаңыздар кабинетті. Кіреміз ба? Жоқ әлі. Сілтеме көрмей тұрмен, құрметті әріптестер. Құрметті әріптестер, смарт, Гүлмира Сабыровна, бағанағы смарт енуға қайтадан кіресіздер де, қала сабақтен басасыздар, е, сонда дауыс бересіздер ғой. Так, сол жаңағы жасылға бас қорғау тұр, бірге көрсетті. Жоғардағы жасылға басасыз бағанағыдай. Жасылға басайын ба тағы да? Иә, голосование деп шығады, и бірнеше варианты бар, өзіңіз белгілейтін, соны белгілейсіз. Диссертациялық кеңестің уақытша мүшелері барлықтарыңыз бағанағы кірген сияқты, smart.inu жүйесіне кіресіздер де дауыс бересіздер. Рахмет. Қалдыңыздар ма, тура жаңағыдай кіресіздер. Жоқ, обновить етіп керек емес. Жаңа докторанттың несі тұр ғой, таблицасы. Соң үстін бассаңыз, выделить етеді, сол кезде ғана шығады ана жасыл. Докторанттың үстін бассаңыз, или дауыс беру дегенді былай сол. Түсіндім, рахмет. Жақсы.
живут ректору. Ну, у нас министр активный же. Министр активный сам туда-сюда. Ну, он владеет своим языком, он такой. Я понял. Подожди. А как вы разговариваете? Да. Оратор, да, вообще? Да. Голосование будет еще? Да. Курситим бы? Жары берешал. Трунгар замышки не уставший сяк, да? Да. Последний. Когда он? Когда он был? Артистер сидит на устах здесь лежат. Офлайн артистер. Так, құрметті кеңес мүшелері, кеңестің жұмысын әрі қарай жалғастырамыз. Жасыл дауыс беру қорытындысын жариялау үшін сөз ғалым хатшы Толқынсап қолына беріледі. Рахмет, Таманханна. Дауыс берген қатысқан диссертациялық кеңестің мүшелері 11. Барлығы дауыс берді, 91%. Демек, біз перспотештен алып тастағанда 100% дауыс алынды. Барлығы философия докторы дәрежесін беру үшін дауыс. Ол дауыс. Дайыз. Рахмет олысын. Рахмет, Тоқсал қонам. Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігі, ғылым және жоғары білім саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің дәрежелер беру ережесіне сәйкес жасырын дауыс беру нәтижелері бойынша хаттаманы бекіту қажет. Кім осы ұсынысты қолдайды, дауыс берулеріңізді сұраймыз. Қалыс қалған қарсы жоқ. Ендірек кезек диссертациялық кеңестің қорытындысының жауабын талқылауға көшеміз. Жоба сіздерде тұр. Экранға да беріліп тұр, сондықтан да мұқият қарап, осы неге қатысуларыңызды сұраймыз. Так. Диссертацияның тақырыбының өзектілігі, ғылыми дәреже және олардың негізділігі, так, бірінші не бойынша? Негізге алыңыз. Так, негізге алыңыз деген түсті ұсыныс, сондықтан да осы ұсынысты қолдаймыз. Диссертацияның жіктелу белгілері. Так, 8-1, 8-1-1, 8-1-2, 8-1-3, 8-1-3. Так, осының қайсына? 8-1-1 шығар. Так, кімде қандай пікір бар? Мұнда пікір түсті. 8-1-1 деген? Я, 8-1-1. 8-1-2 мүмкін? Әде экономикалық саяси маңыз бар, ғылыми проблема шешу. 8-1-2 болуы мүмкін. Я, ол қазіргі кезде педагог психологтарды дайындау маңызды мәселе болып тұр ғой. Бізде үшті де алып, ол да келіп тұр, көрдіңіздер ма мына жерде? Сонымен қайсына тоқталамыз, құрметті әріптестер? 8-1-2 дұрыс шығар. Қайсы? 8-1-2. Аха, 8-1-2. Так, келесі, диссертация нәтижелерінің жаңашылдық деңгейі. Жаңа. Так, 8-2-1. Мұнда жерде ұсыныс сұрады, Айжан Ботарлады. 8-2-1, сол 8-2-1. Келесі, диссертация нәтижелерінің құндылығы. Жоғары, қанағаттандырлық емес. Жоғары. 8-3-1. 8-3-1, рахмет. Келесі, 8-4, диссертация тақырыбының жоспарлық зерттеуімен байланысы. 8-4-2 шығар. Қайдам, 8-4-1-ді қолдап тұр мен, қалқаралық зерттеу бағдарламасы деген сөзге. 8-4-2 болады. 4-2 дұрыс шығар. 8-4-2. Жақсы, 8-4-2. Так, келесі, қолданбалы маңызы және кеңейтілген пайдалар бойынша ұсыныстары бар диссертациялық нәтижені енгізу, пайдалану деңгейі. 2 пункт алуға болады. Иә, иә, иә. 5-2 и 8-5-2. Иә.
Без. Лев Гумилев атындағы Евразиялық ұлттық университеті жанындағы 8-011 педагогика психология, 8-018 әлеуметтік психология және өзін-өзі тану мамандарын даярлау, 8-01-103 педагогика және психология, 6-01-2303, әлеуметтік педагогика және өзін-өзі тану мамандары бойынша кадрларды даярлау бағыты бойынша құрылған философия докторы, PhD дәрежесін беру жөндегі диссертациялық кеңестің шешімі. Болашақ педагог-психологтардың креативтілігін қалыптастыруда медиа технологияларды пайдаланудың ғылыми негіздері тақырыбындағы диссертация, Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігі ғылым және жоғары білім салаларындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің дәрежелер беру ережелерінің талаптарына сәйкес келгендіктен оның авторы Қошанова Мараш Төлегеновнаның 8-01-103 педагогика және психология білім беру бағдарламасы бойынша философия доктор дәрежесін берілсін деп есептейміз. Так, енді сөз диссертант сізге береміз. Қошанова Мараш Төлегеновна, сізге сөз. Рахмет, Камараш Рахмановна. Сіздерге құрметтен өз тарапынан Лев Гумилев университетінің әкімшілігіне және осы қасиетті жоғарғы оқу орнының әкімшілігіне және кафедра меңгерушісіне алғысым өте шексіз. Көп рахмет сіздерге. Осы жоғарғы оқу орнында өзім оқыған кафедра меңгерушісіне, профессорлық оқытушылық құралдарына, осы білімді жаңа зерделеп жоғары деңгей бергендеріңіз үшін көп рахмет. Камраш Механовна, Айжан Бударовна, Арзат Резабековна бізге сабақ берген, Алмас Сабитович, Гүлбақыт Жолдасбековна, Толқын Сламқұлына. Осы ретте біз сіздерден алған тұлғалы бағдарлық тараптарына байланысты берген бағыттарыңызға үлес қосуға мүмкіндік бергендеріңізге көп рахмет. Жетекшім Перзат Бәкеш қызына көп рахмет. Осы салада әрі қарай жұмысымды жетілдіруге маған ақыл кеңестерін беріп, барлық жаңағы шетел ғалымдарының соның ішінде Казаренков Вячеслав Ильичтің сәйкестікке байланысты қарастырылған тақырыптармен ұштастыра отырып зерттеу жұмысына ерсін қосылуға маған ықпал еткендері байланысты жұмыс жүргізгендері үшін өте көп рахмет. Ұстаздарым Сабыр Толға Сабыржановичке, Қоянбай Рымсейіт Мұхтановичке алғысым өте шексіз. Сонымен қоса сіздерге құрметпен эдвайзер Гүлпара Балтабаевнаға және осы кеңестің мүшелері сіздерге Шолпан Тұрсынбаевна барлығына сіздерге өте көптен көп рахмет. Менің ғылыми еңбегімнің болашағына зор үлесімді қосатынына сеніп мені қолдағандарыңызға көп рахмет. Сіздерге көп рахмет. Және сонымен қоса Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің әріптестеріне көп рахметімді айтамын. Ондағы мені қолдап жүрген Нина Михайловнаға көп рахмет, Гүлмира Мадиевнаға және сонымен қоса өзім әріптестерім Сандуғаш Тарханова, Динара Сейлековна,
Мінекі сонымен қоса Анар Нұржанымынаға өте көп рахмет. Дмитрий Владимирович, көп рахмет. Туған туысқандарыма, ел жүр. Резиденттеріне көп рахмет. Клара Мұқашына. Қарақат. Қарақат. Қарақат Мұқашына. Кешіріңіз. Қарақат Мұқашына. Кешіріңіз. Сізден кешірім сұраймын. Өте сондай жалпы мынау еңбегімнің тиісті тиімді ерекшеліктеріне мән беріп қобалжып тұрмын. Айбетпеңіз. Үмел сабырмын. Сентеп тұр. Жақсы. Рахмет. Аха. Біттіңіз ғой, иә? Волнуется, конечно, да, для нее очень волнительный момент, конечно, конечно, оған біз нетеміз, әрине, біріншіден қанша мынандай неден өтті, оның үстіне мынандай дәрежені алғаннан кейін, бұл әрине адамның толғандыратын, ойландыратын нәрсе. Сондықтан да біз өз тарапымыздан құрметті онлайн қатысылған мүшелерге, сіздердің пікірлеріңізге, берген сұрақтарыңызға біз өте ризашылықымызды білдіреміз. Себебі бұл тек қана жаңағындай сіздерді мына қатысып отырғандарымызға ғана емес, мына бүкіл біздің жұмысымызға баға беріп жатсыз. Бұл кафедраның жұмысы, бұл советтің жұмысы, бұл үлкен бір өзінің дағдыры шешіліп тұрған докторанттың жұмысы. Сондықтан да енді жұмыс болғаннан кемшіліксіз болмайды, кемшілік болуы да мүмкін, ол болуы да керек. Өйткені абсолютті жұмыс болмайды, өйткені бүгінгі жазған жұмыс ертең ол ескі болып қалуы мүмкін, бірақ тем более мына цифрлық дәуір қазіргі кездегі күнде өзгеріп жатқан нәрседе осының бір жаңағындай күшін ұстап осыны шығарып жатқанның өзі бұл өте үлкен жұмыс деп есептеймін. Өйткені бұл өзі жылжымалы жұмыс деп айтамыз, бұл қолданбалы проблема болғандықтан жылжымалы жұмыс осыны дер кезінде тоқтатып осының жаңағындай бір өзектілігін тауып осы жерге шығарған үшін мына перзент пәтешіні сізге көп рахмет айтамыз. Өйткені бұл айтып отырмын ғой, бұл кафедраның жұмысы, бұл біздің кафедраның жетістігі деп есептейміз. Сондықтан да бәріңізге осы офлайн отырған, онлайн отырған жаңағы Марашқа сабақ бергендер кісілерге, сіздің жаңағы ан жақта тосып еліңізде тосып отырған туған туысыңыз, бүкіл коллективіңіздің бәріне рахмет айтамыз. Бәріміз жабылып сізді доктор PhD жасадық. Сондықтан да мен ойлаймын, Қазақстанның ғылымы көгере берсін. Рахмет сіздерге. Осымен аяқталды. Азат Кадыревич, сөндіре беріңіз. Жақсы. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.